Асында жазылып тұрғандай. Біздің ерек біза бүгін Маш Мырзаның кесірінен өмірде ментордың рөлі өте жоғары екенін бәріміз білеміз. Марона мен Марона деп. Мен ерек Мырза. Амин, амин. Не де. Жалпы негізгі главный екеу. Ақбота бар. Ақбота Юпова. Мен оны десетінде қат жақсы көремін өзім. Тығылып оқимын. Сосын мен қудым ана жерде. Адамдар тақырыпты сыйламай, жаңағы құндылығын түсінбейді. Сіз гениальный модератор екенсіз. Не де. Отбасылық салық талқыладық, қарызды талқыладық, мақсат қою талқыладық, е? Одан кейін 4-ші программада сала таңдау. Сала таңдауды оны талқылап жаттық. Енді бүгінгі тақырымыз не деп ойлайсыздар, құрметті көрермендер? Асында жазылып тұрғандай. Логикалық түрге сенсек, е? Логикалық түрге сенсек. Біздің ерек біза бүгін мас байқаған жарыстар десек па? Көңіл Қуаныш Мырзаның кесірінен. Ішкенмен мас болған Мейірек Мырза деп па? Иә. Қош келдіңіздер, құрметті көрермендер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз менторство, яғни ментор табу. Қалай көбінесе адамдар, оқырмандар, студенттеріміз көп сұрақ қояды, қалай ментор табуға болады. Өйткені үнемі айтатынымыз сол ғой. Даму үшін ментор керек, саған даму үшін жаңағы өз алдында жаңағы бір саған жол көрсететін адам керек деген сияқты. Жалпы өмірде ментордың рөлі өте жоғары екенін бәріміз білеміз. Иә. Сіздің менторыңыз, қанша менторыңыз бар, қош келдіңіз? Так, менде жалпы негізгі главный екеу. Марғұлан Сейсенбай ағамыз, өте қатты жақсы көремін. Екіншісі Артем Овечкин. Осы екісінен өте қатты өмірлік. Кешіріңіз, сөзіңіз бөлгені ме? Оларды сіз кәдімгідей мойындайсыз негізі, мысалы, қай жерде жүрсеңіз, сіз айтасыз мысалышы. Мысалы, көбінесе бізде сол жағынан бар ғой, біреуде мысалы білім алуы мүмкін, біреуде оқып отыру мүмкін, бірақ айтпайды. Мысалы ол ментор екеніне содан білім алып жатқанда иә бір тығылып оқиды анау ертең андай болады да бір сезім ертең ананы айтса қалай одан төмен болып қалатын сияқты да Марона мен Марона деп мен ерек мырза не де жоқ сосын деп мен бұны ойландым да мен аралап жаңағы не де коучингте жүргендерден ең қатты жақсы көретін өзімде осы Құла мырза бар одан кейінгі енді одан кейін енді екінші деңгейдегі жақсы көретін сыйлайтын Ақбота бар Ақбота Юпова мен оны десетінде қатты жақсы көремін өзім қарындасым секілді бірақ бәріміздің ақшамыз отношениеміз ақшадан басталады дене жин кредит ол менің кәдімгідей клиентім болып осы уақытқа дейін коучингте менде қанша адам қанша білмеймін 30-40 адам болатын болса содан осы екеуін мен атап айта аламын да деңгейлер бөлек әрине бірақ атап айта аламын неге енді Құла мырза да понятное дело енді бауырым болып кетті бірақ Ақбота ханыммен біз қатты араласпаймыз мен бірақ ойлаймын не үшін деп өйткені Ақбота ханым не кез келген жерде оны мойындайды то есть анау осы маған көмектесті еще ол маған айтады өзі Қуаныш мырза мен мынадан кейін мынандай болып көтерілдім ана ол негізі бізде менде не коучинг болғаннан кейін созылып тұрады да көп адамдар мысалы үшін жаңағы шай бітке одан кейін тағы да шайға создыру мүмкін да ол кім бір рет па екі рет создырған бірақ біздің отношениеміз одан ұзақ та өйткені көп айтады Қуаныш мырза мынадан кейін былай әсер етті деп айтады бұл бір екіншісі әлеуметтік желіде де айтады бірақ айтқанда ол жарнамасы емес өйткені менің оқырмандарым саны мысалы үшін 190 мың болатын болса онікі бар 12 мың 13 мың болуы мүмкін енді точно ол маған подписчик алып келу үшін емес қой бірақ ана мойындауы білмеймін бір басқаша бір не қылады да басқаша әсер етеді адамды бір жақындыққа сол ұнайды иә сізге ұнамайды емес ұнайды емес сол оказывается жақындатқан екен да а енді мен марғұлан аға мен артем мырзаларды артем деп айтаймын артем бауырым аға дос қой оларды мен шынымен де өзім былай өмірде ешқандай риясыз жақсы көремін бір рет андай болған марғұлан аға бір үлкен бір неге келді да сөйтіп шақырды Қуаныш кел деп сосын үлкен кәдімгі встреча анадай хит болып отыр не там үлкен бас нелер компанияның бастықтары бірнәрсе мен алматыдан жаңадан келгенмін алматыға қарай Қуаныш кел деп қасыма отырдым и мен ана жерде уже су тұр екен да су сөйтіп ойладым суды қазір шай ма шайды құю керек алдындашы и ойлаңыз мына жақта отыр примерно мына жақта 150 адамдай тұр бәрі андай бір 15-20 мың теңге төлеп келген сол кездесугеші и мен отырмын и марғұлан аға ана су ішкісі келіп отқанын сезіп тұрмын ана су тұр соны құяйын ба құймайын ба деп ойлап отырмын да мынандай ой келді маған бір елдің бәрі қарап тұр типа анаған жағымпазданып жатыр деп ойлап қала ма деген идея келіп тұр да ол ана ойлашы қандай тема баста сондай идея болып тұр да сосын ойладым бір айтмай зачем дедім шынымен мен өзімнен сұрасам е құйғым келеді мен ол кісіге қызмет жасағым келеді да жаңағыдай сумкасын көтеріп беру там бір нәрсе болған ешқандай проблема жоқ бірақ
елдер жағымпаздық жасап жатыр ғой деп ойлап қалған, ойлап қалды ғой деп кесірінен мен істеймін деп бердім да, сосын қой деп өзімді алып шайын құйып беріп отырдым. Ел не ойласа ойласын деп, өйткені ішімде сол сезім болды. И там Артемға келгенде тұрасың деді. Әдемі-әдемі тақырып қозғап отырсыз қазір, кішкене алды қарай сеп кетіп отырсыз. Оны тақырып ташамыз. Қазір ментор мен қарым қатынас арасындағы тақырып ташамыз десе бойынша. Құлан мырза, сіз енді осы оққа дейін енді менторыңыз кім білеміз. Yeah. Белгілі болды. Сол сақпын көрсетпей қойық. Белгілі болып қалды несі бойынша. Қалай ойлайсыз, менторға ақша төлеп бару керек па, әлде тегін бару керек па? Негізі былай да. Енді осы сұрақ не үшін қойып отырмын? Өйткені көп сұрақ қояды, мысалы, менторды не істеген кезінде біреулер менторды жаңағыдай ақша төлеп кірген дұрыс па менторсыз ба, әлде елей жаңа өзінің тегін ментор тауып алып сонымен жүрген дұрыс па деген сияқты. Жоқ, мен бұл сұраққа жауап бермеймін, бірақ әр нәрсенің құны болу керек. Құны төлену керек. Сіз мысалы ақша төлеп келдіңіз. Иә, мен ақша төлеп келдім. Өмірімдегі ең бір жақсы бір инвестициялардың бірі деп білемін. Мысалы қараңызшы, Мерек мырза, кейбір кісілерге, иә, мысалы Марғұлан ағаға явно ақша керек емес қой. Ақша төлеп бармайсың ол кісіге. Ақша төлеп бару ең кайфы да? Иә, ең оңай жол. Ең оңай да? Ең оңай жол. Ана тегін дейсіз қой, тегін ең қымбаты. Иә, тегін ең қымбаты. Енді ол кісілерге уже басқаша подход керек. Бірақ жаңағындай нәтижеге жеткеннен кейін міндетті түрде құнын беру керек сияқты. Тегін ең қымбаты дегенді ашастырма? Қалай тегін ең қымбат болады? Сіз ашыңыз, ашыңыз. Жоқ, сіз ашып көрсеңіз. Мен былай айтайын енді, мен деген біз жаңағы бұл ақша алушы ретінде. Ақша қарым қатынасты гарантиров етпейді. То есть ақша берді ме екен деп, мен саған там бауыр боламын деген сөз емес. Просто ақша саған доступты береді. Мынандай болған. Есіңізде ма? Неде трафик конверсияны ол кезде біз бардық па? Өзім бардым, трафик конверсияға бардым. Неде Лос-Анджелесте. И сол кезде кімдер бар? Оживилар жаңағы. Солар бар, сөйлесіп отыр, үй қарасақ там 150 мың долларлық не сатып тұр екен ана жерде. War room деген не бар там, соғыс бөлмесі деген сатып тұр ана жерде, жаңағы конференция сатып тұр жаңағы пакеттерді. Жылдық 100 мың доллар ғой, жылдық. И сөйтіп типа бір таныс сенің сияқты адам болатын болса, саған там 75 мың ба доллар скидка екен. Сосын сонымен айын деп ойлап тұрмаған шы. Жаңағы Америка әшейін барған ба ана жақ, ойласаң сол 75 мың долларға жабылайын деп тұрмын жаңағы ұсынысына. Сөйттім де жаңағы ол жерде көріп қалдым, сосын айтып сөйлесіп там қалай осы осылай. А менің ойым мынау, қазір ақшаны беремін, мен 75 мың доллар ақша ғой, ақшаны беремін, сөйтім де болды, бұлар бүкіл маған информациясын төгіп бере салады деп мен ойлап тұрмын. Сосын жаңағы кімге айттым, аты кім ол жерде? Дмитрий Юрченко, иә, Дмитрий красавчик жігіт, ол да сөйтіп айтты да, осы осылай Дмитрий, че там, мен Дималармен қосылып кетсем болды, ол қазір скринлеп тұр екен да. Қуаныш дейді, ну смотри дейді, это не как у нас в России дейді, ол дейді біздер не деп ойлап тұр. У нас в России, қалай ол десем, ақша берді ме екен деп саған ешкім ашылмайды дейді берді. Это просто цена доступа дейді. Жоқ. Типа не дейді, жаңағындай бір шведский стол сияқты дейді, цена доступа. Но бірақ сен ойлар, это не знаешь, сен бәрін жейсің. Это сен өзің сұрағыңа байланысты. И ты должен устроить отношения дейді ме, айтам, жай ма, бірген 75 мың доллар төлейсің. Еще барып қарым-қатынас құрасың дейді. Мен как бы сөйлеп түсінбедім, сосын барып сұрап едім. Ну смотри здесь, бәрі төлейді, ойланып бәрі төлеп келген, но бірақ ешкім саған обязан емес, ешкім саған дос болмайды үйір дейді. Сен барып өзің сұрауың керексің, сұрасаң жауап бермесе оған сен дос болуың керексің, там отношение выстраивать етесің дейді. И сол сияқты ана ақша төлеп келді ме екен деп, ол саған точно не болмайды. Енді бауыр болып кетпейсің. Ол ана, то есть ең қиыны жаңағы қымбат деп отырған нәрсесі, бұл қарым қатынас құру. Бұл жерде эгосы бар, там басқасы бар. Сондықтан да ақша ең арзан вход. Ең оңай жол еш. Ең оңай жол. Сен көп ғана бір көп ақша құрдың. Кедергілерден өтіп кетуің ғой. Тез өтіп кетесің да, бірақ ары қарай ол бірақ саған не емес, гарантия бермейді. Қарым қатынас құруға шығады. Жалпы ақша құрту ең оңай жол деген ол. Стратосфералық әңгіме өткен жоқ қой деген ба? Айтып беріп отырып берсең енді. Мысалы ескендіріміз мына сұрақта енді барлығы ментор тапқысы келеді. Барлығы айтады, маған қазір бір жол көрсететін, бизнесті бастаған кезде жол көрсететін адам болса керемет болатын еді дейді да мысалы. Қуаныш Шонбайға барғысы келеді, Құлан мырзаға барғысы келеді. Бұл қайдан шыққан адамның психологиялық тұрғысынан мысалы? Қажап пайда болды ба вообще? Иә. Не үшін ондай бір не бар? Тенденция дейміз ба, қалай дейміз? Или ол мектептен келе жатқан балабақшадан ұстаз деген сол ұғымнан келе жатыр ма? Менторға деген қызығушылық? Мен соңғы кезден бизнес әлемінде іскерлік осы бір қарым-қатынас әлемінде. Қазақстандағы ма, әлемде? Қазақстанда. Мына ментор деген әңгіменің бір көтеріліп кетуі менің ойымша ол трендтің бір не сияқты сипаты. Қай жылдан басталды ол? Соңғы 1-2 жыл ғана ғой. Мысалы қазір көп адамдар қарашы, мысалы ментор сұрайды, бірақ ментор кім? Ол анықтамасы жоқ миында. Мысалы менторды ол коучтан ажыратамайды, тренерден ажыратамайды. Ол миында әйтеуір бір жол көрсететін ұстаз сияқты да. Айырмашылығын айтып беріңізші, ментор деген кім? Сосын екінші бір мәселені айтсақ, ментор қашан керек екендігін түсінбейді. Оның мысалы өзінің сипаттары бар ғой, логикалық тұрғыдан алған кезде.
Егер мысалы жаңа сіз айтқан тақырыпты күрделендіретін болсақ, немесе академиялық саладан. Мысалы, адамнан адамға білімнің берілу форматтары бар да? Мысалы, тәжірибе алмасудың форматтары деп өзек. Соның базасы ол лекция да? Яғни мысалы, адам тыңдайды, қабылдайды. Одан пирамида ретінде елестетіңіздер, мүмкін визуально көрсетеді. Екінші этапы ол не? Ол практика, яғни амалдар. Лекциядан кейін біз бір деңгейін істей бастаймыз, амалдан кейін барып не? Яғни қысқартып айтатын болсақ, ол кітап. Оныш кітап қай деңгейде тұр да? Яғни сенде тиісті лекция, тиісті практика, тиісті болмаса, кітап та саған ашылмайды да? Кітаптан кейін не? Курс. Енді ойлаңыз, сіз бір курсқа баратын кезде, мына жолды жүріп өтіп келген болсаңыз, ана курс сізге қалай ашылатын еді да? Сапасы жағынан бөлек болды ғой. Курстан кейін не? Тренинг. Тренер. Иә, тренингтің форматы, сәйкесінше ішінде тренер. Тренингтен кейін не? Коучинг. Коучингтен кейін не? Менторинг та, яғни менторлық. Яғни түсіндейтін болсақ, менторлық дегеніміз ол адамнан адамға ана білімнің берілу форматының ең жоғарғы формасы ғой. Сәйкесінше бұл тұлғалық жеке дамудың ең тұрақты моделі, да? Сол үшін де бәрі осыған ұмтылатын сияқты. Енді мына пирамидада проблема не мысалы қазір? Мен әлі тиісті лекция оқымағам. Мысалы, интернет маркетинг маған қызық. Мен бірақ не бір лекция оқымағам, не бір осылада кітап оқымағам, істеген практикам жоқ, амалдарым жоқ. Ешқандай курстан өтпегем. Мен бірден менторға барғым келеді, да? Мен қоятын сұрағым да қызық емес менторға, өзім де қызық емеспін, да? Мәселен, ментордың тәкаппарлығында немесе тәрбиесіздігінде емес қой. Жай ғана деңгейдің әлі сәйкес келмейтіндігінде, да? Жаман. Мысалы, қараңыз, осы жерден мындай, мысалы, коучинг пен менторлықтың өткендегі приколыңызға күлмей қоямыз, жаман бит деп жауап беріп отырсыз ғой, шын. Да-да. Кешірім сұраймыз. Кешірім сұраймыз. Кешірім сұраймыз. Рахмет. Одан сайын ашылып отырсың ба, қалшын деп. Мысалы, қараңыз, мен сізбен жа қарым-қатынастарда деп, сіз өзіңіз айтып отырсыз, мысалы, қаншама кісі, 40 шақты кісі коучингте жүрді. Коучинг ол ақшамен шешілетін мәселе, да? Коучинг ақшасыз жүрмейді ешқашан. То есть, мысалы, нақты ақша. Бірақ коучингтің белгілі бір форматы бар, 6 ай деген. Өзі бір әдетте бір скилл үшін 6 ай ғана жұмсалады, да? Одан 6 айдан артық жұмсалса, скилл онда дамымай жатыр деген сөз, да? А енді скилл деген дағды, бір навык. А енді қараңыз, коучингтен кейін менторинг шығады, ғой. Яғни қарым-қатынас орнаған кезде. Яғни бағана сіз Ақботаны, Ақбота мен Құламырзан айтып отқаныңыз, ол жай ғана бұл коучингте менторинг өткен кісілер сияқты, да? Қалғандар сол неде? Иә, аналар қалып қойды да коучингте. Яғни бұлардың менти болып отқан себебі анаған өткендігінде. И сәйкесінше қараңыз, ментор ол бұл жерде қарым-қатынас болғаннан кейін бұл жерде бағанағы сияқты чек жоқ, бір шарт жоқ. Бұл арадағы бір сыйлықпен, сыйластықпен жүреді де бұл жердегі бағана ақшасы. Қиынырақ құрастырылатындығы да сол ғой. А бізде мынандай да ментор бош деген қарым-қатынас болмайды, досым бош деген сөз сияқты ғой. Мысалы, сіз ешкімге барып айтпайсыз ғой, мен досым бош деп ше. Ол әңгімені біз қашан айттық? Білмеймін, песочницада ойнап отқан кезде 3 жасымызда айттық та. Сәйкесінше қазір ментор бол деген сұрақтың өзі ана кісінің деңгейін көрсетіп тұр ғой. Ол точно ментор болмайды да ол. Иә, ол менторлық бағанағы сіздер айтқандай ұзақ жолмен, оның білмеймін қызметін, тауарын, өнімін сатып алумен, өзара бір қарым-қатынас құрумен түбінде жететін зат қой. Мен ойлаймын да осы жерде мынандай бір түйін шығарсақ. Егер мен жеке дамуыма басымдық берсем, бағанағы лекция, анау мынау логикам жүрсем, менторлыққа мен автоматически жетемін да? Яғни анау ұстаз дайын, ұстаз шәкірт дайын болғанда ұстаз келеді деген логика ше. А енді сұрақ қараңыз, сонда кітап оқымаса курс пайда болмай ма сонда? Қиын ғой. Мысалы, менде кітап деген кезеңді аттап кеткен болсам, немесе ойлаңызшы, лекция деген кезеңді, амал деген кезеңді аттап кеткен болсам, курс маған толыққанды ашылмайды ғой потенциал. А егер спикер сөйлеп атады, спикердің айтқан затын мен қабылдай алмаймын да. Менің объемім, мысалы ойлаңызшы, бұл кісі там 0,5 емес 5 литрлік объем беріп отыр маған, менің потенциалым 5 литр, 0,5 болып тұр да. Сәйкесінше қалған 4,5 литр далаға кетті. Не істеу керек сонда? А мен ана жолды өтпесем, менің науым кеңейеді ғой, қабылдауым да. Сонда біздің интернет маркетинг курсына келген адамдарға қандай кітап оқу керек болсын да? Жоқ, мысалы интернет маркетингте мысалы адамдар сұрақ қояды ғой, не жағынан. Неге бізге мысалы Құлан мырза немесе Қуаныш мырза мейірбек мырза 3-ші айда ғана сабақ береді? Өйткені мына жолды жүріп өту керексің да? Біздің кітап гапты сол осы не 2 ай жауап алмасын да? Иә, иә, иә. Мысалы тура сол интернет маркетингке келген кісілердің өзін ойлаңызшы, олар интернет маркетинг курсына дейін интернет маркетинг тақырыбында 2-3 кітап оқыған болса, 5-6 таргет жасап, сайт жасап, текст жазып келген кісілер болса, олардың ана экспертке сұраққа қоятын талабы да басқаша болады ғой. Мәкең айтады ғой бастан сөйтіп иә? Жоқ, мысалы айталық, сен бір менторға келдің мысалы, иә? Сен оның қалай таңдау керек осы жерде менторды, мысалы көп адамдар сол жағына келгенде не істейді? Біріншіден оның жай ғана жетістігіне қызығады біреулер ше. Біреу оның біліміне қызығуы мүмкін, мысалы. Иә, біреу ақшасына қызығуы мүмкін. Неге мән беру керек мысалы ментор таңдаған кезде сол кезде? Мен неде менторды бағыттар болатын сияқты. Мен шамамен бір 8 ментормен жұмыс істедім да. Бірақ осы күнге дейін бұл ақ көңіл екен. Жа, осы күнге дейін 4 ментор әлі күнге тұрақты жұмыс істеп келе жатырмыз да. Мысалы, көптеген кітаптар бар менторлық жайында. Олар не деп айтады? Мынандай бір затты қосыңыз. Менторлық баяғыдан біздің
тарихымыздан келеткен дүние да мысалы Әлкей Марғұландар, Мұхтар Әуезов бір өзара менторлық байланыс. Ол жай ғана олай аталмаған да ол кезде. Қазір атауы сондай. Заты менторлық болған, аты болмаған, иә? Енді сол жерде бидейді. Сен өзіңнің бағана ғана қарапайым колесо балансаға салып па, дамығың келетін рольдарыңды анықташ дейді. Кім ретінде дамығың келеді? Әке ретінде, жар ретінде, білмеймін, кәсіпкер ретінде, жаңағы қоғамдық қайраткер ретінде ме, білмеймін. Енді сен сол рөлді таңдаған кейін, сол салада бір адамды таңдайсың. Қызық бұны бидеп атайды. Менторды жұмысқа алу деп атайды, да? Сіз оны жұмысқа алып атқандай. Хайринг ментор дейді. Иә, хайринг ментор дейді. Ең ұзақ процесс. Сіз ана менторға бір сипат қоясыз. Критерий, да? Яғни мен осы менторды мойындайтын сипатым не? Мысалы, менде мынандай кейс болған күлкілі, бірақ мындай. Отағасы ретінде қалыптасуым үшін маған ментор керек. И мен қойып алған критерийім, менде проблема наөтін, жа, ашылды деп атса, ұрыс, конфликт отбасында. Мен болмайды, қазір. Жоқ, тайырсыз. Мен мінезім ауыр болған едім, мысалы. Ұстаймыз, тамай қоямын ба, десек бар. Мінезім ауыр болған едім, конфликт көп болатын да, мен себебінен. И мен мынандай бір критерий қойып алдым. Отбасында ұрыспаған адам керек маған деп ше. Қойыңызшы. Иә, былай қарасаңыз абсурд сияқты, сол кезде мен бір кісіні тауып алдым. Сол жылдары ол кісінің отауласқанына 10 жыл болған, бірақ ұрыспаған ғой елмен. Анау үшін маған критерий болды. Әйелі сөйлей алады. Жоқ, әйелі сөйлей береді ғой. Ана ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды деген біз дұрыс емес түсінеміз де негізі ше. Или еркектер ыдыс-аяқ жуып жүргеннен кейін ба? В общем, идея не? Ана жоқ, әйел адам күлмейміз, қатты күлмейміз. Ескен аға бұны ашылып жатыр, ә? Әйел адам бұлқан талқан болады дегенсіз ғой. Сен реакция жасамау керексің деген әңгіме ғой. Енді қараңыз, мен ана кісінің хайринг болды енді. Яғни қарым қатынас, там шай ішейік дегеннен бастап сыйлығын жасау болсын. Енді ол кісіні жұмысқа алдым деңізші. Енді бұл процесс нені түсіндіреді? Мен ана кісінің критерийін көріп мойындап алдым ғой. Вот осы жерден сен пікіріңді өшіресің ғой. Ақыл қоспайсың, ештеңке қоспайсың. Туп аласың да істей бересің, ә? Ана ментор саған не айтады, соны істейсің. Сен ана ментордың жүріп өткен жолын жүргің келіп тұрсың ғой. Осы жерде біздікілер қана менторды бірден жалдай салады, тез жалдай салады. Критерий жоқ ешқандай. Әйтеуір осы менің менторым дейді ғой. Олмен бір-екі сторис пост салып жүреді. Бірақ ана айтқан істемейді, да? И осы жерде анау бізбен менторлық қарым қатынастағы бір зат ташайын. Мындай бір зат болды. Ақша табу тақырыбында Қуаныш мырзаға келдім мен. Сосын менің осының басында курс бар. Әлі есімде Питер Друкердің көшбасшылық сабақтары деген курс өткізейін деп жатырмын. Қуаныш мырзаға айтамын, курсың қанша тұрады дейді. Курс 3 мың теңге ма тұрады? Сосын курс қай жерде өткен деп жатсың, мына жерде. И Қуаныш мырза маған сол кезде ұнағаны асығып тұрдым, бірақ гениальный зат айтты да. Мен саған қазір не айтсам да сен оны істемейсің деді, өйткені өзіңді ақылдым деп ойлайсың деді. Давай сен одан да бір уақыт ал, дедлайн, и істеп көр деді да. Қанша істей аласың, сонша істеп көрсең сөйлесеміз деді. Мен дүйсенбедім. Қандай ментор ана бар ғой, сұмдық ментор. Содан кейін де жаңағы ұзақ мерзімді болып жатқан дүйсенбі күні өттім, бейсенбіге дейін уақыт алдым. Сөйтіп 3 мыңдан кейін 3 адамды таптым ғой. Жаңағы курсмен анау не продажа қырылып жатсыздар. Продажа қырылып жатыр. Пытыр түсіп жатыр кәсіпкер. Ана жерде ұрсаңызшы, жаңағы кеңсе, жаңағы өтетін орынды ақтамақты көр, ана жерде шығатын қағазды ақтамайды ғой бағасы. Жинайтын ақша. Қуаныш мырза келдім. Қуаныш мырза бұл нені білдіреді деді. Жаңағы 3 адам жиналған. Сосын мен қудым ана жерде. Адамдар тақырыпты сыйламай, жаңағы құндылығын түсінбейді. Қуаныш мырза жоқ ұстап. Бұл сені сатамайтындығын ғана білдіреді деді. Сен тупой екенін білдіреді. Хорошо? Хорошо, кез. Енді сен былай істейсің деді. Курстың бағасын 21 мыңға өсіресің деді. Мен жұрт қалай деп айтайын десем, алдыңғы фейлің бар, үндемейсің да? Түгел тыңдайсың да енді. Сол кезде мысалы түйін айта берейін ба? Білмеймін, өзі таң қалып отырмын. Ұнамадым. Сіздің ана затыңыз есімде қалды мен. Price is the criteria of quality деді да, адамның миында. Яғни баға адамдар үшін ол сапаның көрінісі дейді. Яғни адамдарға қымбат баға беруге қорықпа, сен соны сол сервисті көрсетуге тырыс дейді. 21 мың ба? Қасына кітап қосты, өткізетін орынды ауыстыр, қасына мынандай бір дүниелерді қосты деді. Анау шынымен 21 мың дүниетін дүниеге айналды. Қызығы сол кезде 10 шақты адам жиналды ана 21 мыңға ше. Ең сорақысы 3 мыңға жазылмаған адамдар бар ғой ішінде ше. Мен сол кезде өзім таң қалдым да, мен нені түсіндім? Ақша табу тақырыбында немесе баға қою мақсатында мен Қуаныш мырзадан асып түсе алмаймын. Сәйкесінше одан кейін не айтады, соның бәрін аласың, тупо істей бересің ғой. Әдемі. Мен мына сұрақ қалай аштыңыз ба кісіні бүгін? Өзім таң қалып отырмын. Сіз гениальный модератор екенсіз, аға. Мен модератор болғанша мен ментор болғым келеді. Сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Мысалы, ментордың алдында жүрген кезде айталық бір миллионер ментор бар мысалышы. И соның алдында жүрсең, біраз уақыттан кейін өзіңді бір мықты сезіне бастайсың да. Как будто сен де бір миллионер сияқты мысалы. Сізде сондай сезім болды ма мысалы? Және сіздің шәкірттеріңіздің арасында бір-екі жігіттермен сөйлесіп, мысалы, менің шәкірттерім арасында бар. Сіздің қасыңызға келген кезде өзіне өзі ақша көбеюі мүмкін де мысалышы. Бірақ оған дейін жаңағы сияқты мынандай кезеңдерін өтпесе де ше. Ешқандай техника қолданбаған сияқты. Иә, иә, иә. Просто сіздің қасыңызда жүріп мысалы. Мәке балалар, бұл мен бұны ойландым. Негізі бұны қысқа жауабы мынау. Үлкен ақша. Үлкен ақша бүйірде ана жұлдызша мен айтайын, бұл шартты ақша. То есть біреуге 200 мың теңге тауып жүрген адамға 1 миллион теңге үлкен ақша, 1 миллион тауып жүргенге 5 миллион, то есть әркім өзінің басында үлкен ақша бар. Біреу үшін де 100 миллион теңге разница жоқ. Үлкен ақша, үлкен ақша мен сенің арасында айып тұратын нәрсе, бұл негізі бұл мышление. Басында бір психология. Мен таныс психолог бар екен, білесіздер, оны айтпай қояйын, ладно, ол кетті бөлген. Ол мышление. Мышлениеде негізі түбір мынау. Ода ол өзіне ол рұқсатты беру керек та.
То есть ол ақшаны, то есть мысалы, например, мысалы айталық, там бизнес-класспен ұшу деген рұқсатты алу керек ол. Ол міндетті түрде сөзбен алмау керек, анан той, мысалы, төрте не бар, білмеймін, там, мысалы, элементар Сарбаксқа бар. Жүрген Сарбаксқа барамыз дейсің, там, Сарбаксты ішіп отырасың. Анау адам ақшасы жетуі мүмкін. Одан проблема болуы мүмкін, бірақ ол Старбаксқа, білмеймін, өзінің киімі монша емес, тұрмы монша емес, білмеймін, қандай бір себептен мен келмеуім мүмкін. Бірақ бір рет барып болғаннан кейін, осы келесі жолы мен кездесіп кетсе, міндетті түрде Старбаксқа барады. А ол енді нені сервис алғаннан кейін басқа біреу шақырады. Дальше оның өмірінде сервис пайда, Старбакс пайда болады да. Тиісінше Старбакс пайда болғаннан кейін ол өзінің өмірінде басқа нәрсе пайда болады. Бағасын көтереді. Өмірлік стандарт өседі. Стандарт өзгереді, бір кете береді уже. Ол деген психологиясы не болады да? Мен осыған бір нәрсе қосып жіберейін. Қуаныш мырза шынымен дұрыс айтып отыр. Өйткені мен коучингке барған кезде Қуаныш мырза маған айтады да, сенде не үшін машина жоқ дейді. Мен айтамын, мен керек емеспін де машина. Не аламын мен, таксимен жүре беремін деп. Сен алдың болса өзіңді алда бар машина бол дейді. Қандай машинаң керек дейді маған. Сосын мен айтамын. Ойландыңыз ба бір жерде? Ойландым, қатты ойландым сөйтіп. Сарковка жетеді дедім. Қуаныш мырза қатты күлді ол кезде. Айтады да, сен қазір ойың соны ғана ойлап тұр дейді да, кішкене салондағы 70 машинаны алсай дейді да маған. Жаңадан шыққан ол. Жаңадан шыққан ол кезде 70 жаңадан шықты. Сөйтіп маған ал дейді маған. Мен айтамын да, Қуаныш мырза қалай, менде ақша жоқ қой деймін. Сөйтсем маған айтады, хотя бы ойланшы дейді да сол вопрос. Мен ойландым, үйге бардым. И маған Қуаныш мырза шынымен сондай права берген сияқты болды да. Бір енді семьяда жаңағы көлік айдау үшін де права береді, көлік айдауға болады деген сияқты. Сондай права жазып берген сияқты. Моральный права. Моральный права. Мен үйге бардым, ойландым. Уже ана праваны бергеннен кейін ана машина өзі болды ғой бір жарым айдан кейін. Оны енді оны шынымен өзімнен де қазір көремін да, кейбір жігіттерді енді інілері нелерді айтамындай, машина алсай десең барып машина алады да. Өйткені оның өмірінде әке шешесі айтпауы мүмкін. Ол айтады, квартира ал лучше, там өзінің керек емес заттарын айтуы мүмкін. Жоқ, біз права тартып алудан мәстерміз ғой. А сондай права берсең шынымен сондай болады да. Сол сияқты праваның барлығын берді маған Қуаныш мырза айтты, сен не үшін там қолымда ең бірінші бір неде конференцияда көргенде қолымда ескі бір ол кезде там 10 айфон бар, наверное, ал мен 6 ұстап жүрмін. И маған Қуаныш мырза суретке түсіріп жүрейік десем, мен ана телефонымды айтады да маған, неге ескі телефон ұстап алғансың дейді маған. Маған ол сөз маған қатты әсер етті да. Мен сол күні барында мен 10 айфон сатып алдым. Ну то есть ол кезде 10 айфон бірінші еді. Ақшада проблема жоқ, түсінесіз ба? Ақшадан проблема жоқ. Қателеспесем 20 миллиондық ақшасы бар, чтобы понимали ол кезде, түсінесіз ба? Нау. Енді сол содан кейін уже басталды да, барып не үшін мынандай квартирада тұрасың, бар нормальный квартирада тұр деп. Ол праваны шынымен бір ментордан басқа бізге беретін адам аз ау. Сол моментте не болды ма сізде? Жаңағыдай енді ақшам жоқ қой, мына өзіңді бір не сезінесің ғой мысалы ша. Анау сопротивление дейді ғой, қарсылық шығады ғой мысалы ша. Ойбай анаған керек еді ғой ақшам, мынаны не істейді. Қорқыныш болды ма мысалы соны орындауға? Әрине, әрине. Мен надежда ана момент болған. Ақшам бар. Сөйтіп ол ақшаға мен квартираға көштім. Маған Қуаныш мырза, ну, до того нормально су іш, нормально обед, ой жаңағы завтрак іш, ыдыстарыңды ауыстыр дегеннен кейін мен оның бәрін жасадым да. Бір уақытта сен уже фокусыңның барлығы ақша табуға емес, ақшаның кетіп бара жатқанына кетіп қалады да. Мен сен өзіңді кінәлі сезінесің да, мен не үшін ол ақшаны жаратып жатырмын деп. Мен бір уақытта Қуаныш мырзаға келгенім есімде. Бесем да, Қуаныш мырза, ақшам бітіп жатыр, не істеймін деді да. Не істеймін дедім мен. Ну, ответ просто простой. Ақша табында болды. Ну, енді шынымен оны ол басқа қандай ответ? Маған бұл келген ғой. Қуаныш мырза, мен қазір машина беру сөтім бөлек, потолокқа тұрып қалдым деген темам келген ғой. Е қарасам, несі де өсетін әлі жері көп те, өзінің білімі де там несі де, а просто бұған ақша табуға ешқандай не жоқ та, смысл жоқ ша. Ол вообще себебі жоқ ақша табуға ш. Өзінің өзі жүр әшейін немене ше. Ана бір действительно ана сол жол жүріп өткеннен біліп тұрсыз ғой. Мен өткен болғандан білемін ғой. Бұл 20 миллион теңге наличкасы бар, оны үйге беремін дей ма. То есть анау 20 миллион ойламын да, ойлаңшы бір адамға ол кезде, во первых өзінің түріне қарасам мынау бес адам сияқты, грубо говоря, ондай емес қой, бірақ нормально. Бірақ 20 миллион теңгесі бар да. Мен вообще таң қалдым, әйтеуір сенің конечно, то есть анау бес деген жаман емес, анау минималды өмір сүреді да, ішкі потребность. Ол ақша анаған қазір өйстіп өмір сүрсе примерно бір бес жыл өмір сүрген жүр сол ақшаға ше. Өте дұрыс айтып отыр, ол кезде шынымен жаңағы отбасылық налог бар, әке шешеме үй салып жатырмын. Мен келетін ақшаның где 90% просто отбасылық налогқа кетеді, и 10% мен есімде даже там поношенный джинсы кием да. Мен даже мен есімде сол моментте. Сонша ақша бола тұр, иә. Иә, сонша ақша бола. Таң қалған бар ғой. Мен сен неге барасың? Дүкенге барасың, иә, джинсы алуға болады мысалы, там, за 100 долларов нормальный джинсы алуға болады. Сен онда алмайсың. Сен, допустим, сенің ойың там 10 мың теңгелік джинсы, даже 10 мың емес, там 7 мың, 8 мың теңгелік джинсы аласың болды. Оны даже алмайсың да оны. Анан сен до конца бітіріп, бытсын шығарып кию керексің болды. Ну, сондай мышление, да. Ана неңкі. Осы жерде мен ойлаймын да, екінші сұрақтың жауабы шығатын сияқты. Бізге ментор қашан керек дегенше. Мен ойлаймын да, біз ана бір
үмітсіздікті шұңқыры деп аталады да, Даниэл Кахман, жоқ, ол емес, ол мысалы, Даниэл Кругер эффектісі бойынша ше. Анау бір бейшаралық психология бар ғой. Анау бір жақсы кітапта жазылады сол. Сенге? Құпия деген ту. Анау қараш, бейшаралық психологиясы бізде қандай? Бағана ақша болуы мүмкін, басқа болуы мүмкін, бірақ ол біздің қандай әрекетімізден көрінеді. Мысалы, там сыйлық алатын кезде, или бір зат алатын кезде. Байқайсыздар ма, мысалы, аналарымыз там баласына, күйеуіне ең күшті алу мүмкін да, өзіне келген кезде тарылып қалады ғой. Бізде сондай бар да, бір сол болды. Өзімізге келген кезде нефтеме тарылып қаласың да, өз-өзіңде права жоқ сияқты. А бұл бейшаралық психология ғана, тура сол кітапта жазатын, немесе өткенде ана кітап туралы эфир болған кезде комментарийде андай да, мен бұл кітапты армандаймын, жоқ, қол жеткіземін деп ше, ана бір білмеймін, бір сұмдық үлкен зат сияқты қалады да. Бейшаралық психологияның көрінісі ғана, мәселе ақшада емес, оның сомасында емес. Точно ақшада емес мәселе. Емен енді мендер қашан керек? Осындай бір сезімдер жан психологиялық бейшаралық алып шығу үшін керек сияқты да, осы бір момент. Мен ойлаймын да, енді сен менторға барған екен, сен не үшін менторға барасың? Ең алдымен ол кісінің уже жеткен жетістігі, оның тәжірибесі саған қызық, яғни оның мысалы айталық уже 7-8 жыл өтіп саған тәжірибесін сен 2 жылда тез өтіп кету мүмкіндігің болады да, мысалы. Яғни сенің өзіңнің жетістікке жетуіңді жылдамдату ғой бұл айтқан кезде. Сол мақсатта одан басқа не үшін деймін мысалы? Мен жаңағы енді неге мен қарапайым онда универсалды не айтқым келеді да, анықтама бергім келеді. Ментор деген нәрсе сен қалаған нәтижесі уже бар адам да, ол болды, бітті. Ол кез келген салада болуы мүмкін. То есть как бы сондықтан да айының сенің логикаң сода ғой, тез үйрену ғой. Ал бұл жерде кім күйдіреді? Бұл жерде кім күйдіреді? Айтқан істемейтін адам күйдіреді. Айтайын ба Қуаныш мырза? Айтып не? Енді тура келдім. Қуаныш мырзаға сол жаңағы конференцияда кездесіп сөйлесу барысында енді мен сол ақша табатын адамдар өзін айта береді, затын бар айта береді. Содан кейін Қуаныш мырзаның жасаған неше түрлі жаңағы іс шаралардың бәріне алдын отырып алатын болдым. Бір күні бардым да айттым, енді Қуаныш мырза мен не істеймін деп, сөйтсем айтады сен менің коучингіме жазылса дейді. Жаңағы 1 миллионды ол кезде 1 миллион ол кезде су тегін. Су тегін ол кезде, қазір 5 есе қымбат шығар. Сонсын маған ол ақшаны айырылу оңай болған жоқ, бірақ әйтеуір айырылып бердім. Енді қазір мен бұл ақшаға как минимум Қуаныш мырзамен мен не аламын? Сіз қазір оны инвестиция деп атай аласыз, иә? Иә, атай аламын. Сосын алдым. Ол кезде ше? Ол кезде Қуаныш мырза қиналып шығын болып көрінеді көзге. Қиналып кім? Иә, ол қанша бойлаш, 1000 жинсей алуға боласың да? 100 алуға болады екен ғой. Жинсей алмай жүрген кезде анаған құрту деген еще бар. Жоқ, Қуаныш мырза, ол пример былай айтайын, мынандай кісілер бар шығар. Сен Каспиңе 10 000 теңге түссе, оны депозит лақтырып қоясың, болды. Хош. Ну, солай өмір сүресің да, болды. Ондай не жоқ, шектеу жоқ ішінде. Ой, шектеу емес, наоборот, там тыға бересің, жинай бересің да. Сөйтіп Қуаныш мырза жазылам, и Қуаныш мырза маған біртүрлі әрекеттер айтады да, жаңағындай енді там тамағыңды түзе, там киіміңді түзе деп. Иә, бір уақытта мынандай идея келді там, типа мен алдап кеттім ба деп. Жоқ, келген жоқ емес, келді қазір. Ашылып отыр ғой, бауыр ашылып отыр десең. Қателеспесем виллада ма отырық Қуаныш мырза, Әл-Фарабиде. Сосын Қуаныш мырзаға айттым, Қуаныш мырза, ну типа, ну че за дегенде айттым енді. Сөйтсем маған Тараздікі болғаннан кейін ба, немесе бір маған жақын болғаннан маған қатты айтты Қуаныш мырза, сен там бір жерің қыста лучше істе деді. Айтқан істе деді. Айтқан істе деді. Содан кейін маған білмеймін енді, менде там қайтатын жол болған жоқ па, может там білмеймін, солай берілді ма, мен бірақ ойландым да бүйтіп. Қазір мен тыңдамасам, Қуаныш, сен бұрынғы өмірді өмір сүресің. Бұрынғы өмірді и так өмір сүріп жатсың ғой қазір. Ол кезде ақша табасың, бір жан тыныштығы жоқ, әйтеуір ақшаны не үшін тауып жатқанын білмейсің. Ал қазір ол нәрселердің бәрі өзгерді ғой. Ал мен сол уақытта ойладым да, мен қазір егер де тыңдамасам, менің Қуаныш мырза ешнәрсе жоғалтпайды. Содан кейін мен алдым да тыңдадым. Менің мақсатым, менің мақсатым бұның депозит ақшаны бітіру керек болды да. Потому что ол прям қоламызда, содан кейін бір айдың ішінде почти сол жинаған ақшасын, білмеймін, үшесе жинады ғой бір айда. То есть менің мақсатым ана ақшасы бұл, өйткені өзінің ақшасына сеніп алған адам еді да. То есть ана бір подушка безопасности. Иә, ол сен тұр и ана ешқандай не жасамайды ана, өйткені мә кеше бар ғой маған марғұлаға жоқ нәрсе айтып бүйтеді да, қара. Жоқ, қазір марғұлағанға дейін қазір жаңағы айтып алсаңшы енді, сен тұрды ақшасы соны айтқым келіп тұр. Қараңыз, сөйлеп келе жатыр да, марғұлаға маған нәрсе айтты да. Жалпы екі нәрседе исламның шариғатында екі нәрседе не болады, алла тағала нәтиже береді дейді да, ақшалай нәтиже ше. Бірінші нәтиже бұл амал болған кезде, амал әрекет, амал әрекеттен шығып байырағы, амал болған кезде. Екінші нәрсе дейді, қараңыз, өте маңызды нәрсе, бірақ амалдың өзі ақша келмейді дейді. Екінші нәрсе ол плюс нәрсе керек дейді, ол алла тағалаға тәуекел еткен кезде. Енді қараңыз, кім алла тағалаға тәуекел етеді?
былай айтып тұрсыз ғой, сонда мен сол уақытта сол ақшаны жоғалтуға қорқып тұрғаным бұл шүкірсіздік қой. Жоқ, енді қараңыз, жоқ адам ба? Жоқ, тәуекел етеді, риск алған адамға тәуекел болады. Өйткені қараңыз, ол адамның тәуекел деген өте мықты нәрсе ғой. Анау, то есть, қандай, а енді бұл кісіде 20 миллион теңге болғаннан кейін, 20 миллион теңге әркімге әртүрлі сезінеді ғой. Ол кісі 200 миллион болып сезінді ме екен? Сіз бұл кісінің потенциалын одан көп көріп тұрсыз ғой. Мен көзім бұл как минимум одан бір 5 есеге ақша табуға мүмкіндік көріп тұрмын да. Бірақ бұл тәуекелге бармай тұр да, сонысымен тәуекелге бармайды. Өйткені артында анау не бар, несі бар. 20 миллион теңге. Бұл грубо говоря, бұның Аллаға деген сенімі 20 миллионға кетіп қалған ғой. И как только ана 20 миллионнан кетті, бұның может несінде, сөзінде, несінде тәуекел болмағанша, бірақ халінде дейді ғой. Бұл адамның ішінде тәуекел пайда болды да. И прям уже өткен тірелді істеді. Потенциал ашылды. Бұл уже формула, гарантированный формулада амал бар, и Алла Тағалаға тәуекел бар. То есть нәтижесін уже былай ойлайды ғой, болмай қалса 20 миллион бар ғой деп спокойно жүре береді ғой. Абе жоқ та уже. Болды бұған уже, то есть адамның уже басында неге тәуекелге барады да. Все. Мен мақсатым сол болған. То есть анау ақшасы бітпейді ақшасы бар ғой. Ана қымбат су іш деймін, анау деймін, ыдыс деймін, анау деймін. Әзірлеп түсірген сіз. Мен виттеліп жүрмін ғой, қашып үш мың теңгелік. Ең қымбаты қайсы есіме түсіп кеткен ғой, мына сол іштеген ғой сол бар ше. Ана ақша бітпейді анау. Бірақ мәселе ақша бітуде емес еді ғой. Ана критический басында сума бар ғой. Ол өз адам әр адам басында сумасы болады, сол төмен болса заң жоқ деп ойлайды ол ақшаны. Иә, мынаны қарашы, теориялық тұрғыдан түсіндіріп көруге болатын сияқты да. Кәсіпкерлікте дәл осы ақша табуда кризисное мышление өте маңызды дейді да. Сен өзіңді жаңағыдай зона комфортадан шығарып отыру үшін мынандай да, кәсіпкерлерде осы көп кездеседі. Кризисное мышлениеға түспесе ол өзінің потенциалын, миының ойлау қабілетін толыққанды ашпайды дейді да. Жартылай ғана пайдаланып отырады. Бір мынандай қарапайым мысал да. Егер бір адамда мысалы кризисное мышление бар болатын болса, ол айтады там Wi-Fi-дің паролін ұмытып қалды да. Бір тағы 2-3 құрылғы бар Wi-Fi-ға қосылып тұрған. Анау ешқашан өлсе де Wi-Fi-дің паролін есіне түсіре алмайды. Неге? Ол Wi-Fi-дің паролін есіне түсіру үшін бүкіл устройствоны Wi-Fi-ден шығарып тастау керек та. Сөзінің миы анан еске түсіреді ол парольді ше. Кризисное мышление мысалы қара ең тұрмыстық мысалы да. Мына жерде де тура сол қатты маңызды да, кәсіпкерлерде ше, өзін жасанды түрде ана неге шығарып отыру ше, дискомфортқа. Неге? Аға, мына қызық қойдыр Қаныш мырза. Марғұлан аға жайлы кетті ғой, Қазақстанға танымал кәсіпкерлердің бірі мысалы да, инвестор несі бойынша. Сол кісімен қалай менторлық қылып алды, менторға алдыңыз сол кісіні? Қалай келісті, соны айтып беріңізші. Қалай көндірдіңіз? Мына жердегі біраз Қазақстанның мыңдаған адам сол кісінің енді шынымен ментор болған қалай ол кісі? Иә, қазір ғана сол кісінің кездесуіне шықтық еще. Сол кісінің кездесуіне шықтық та, ол ана бізге бір сказка сияқты да, бір көріп тұрамыз, анау сізге кәдімгі түсіндіріп жатыр бәрін, қалай ментор қылдыңыз? Мен негізі андай официально бір так бүгіннен бастап сен менторымсың, мен сені ментимін деген әңгіме болған жоқ та. Өзі бір андай бір менторлық деген аты негізі былай, мен ойлаймын бір аға інілік қарым қатынас десең наверное болсы бір түсінікті болды шы. Біздің танымда, біздің қазақтың түсінігінде аға іні қарым қатынасы болды шы. Жаңағы алдың ағалар қалай дейді, сондай бір сөз бар ғой, жаңағы жағасы барын жағасы бар деген конкретно осы сөзге маған келді да. И менде жаңағы менторлық деген болған жоқ. Қазір қазір менторлық береді екен мысалы үшін. Артемнің мен әлігі күнде брачка сияқты жүремін, Марғұлан ағаға айтамын ғой, әрдайым даму үшін брачка болу керек деген сияқты. Мен бірақ Марғұлан ағаны мойындайын, басында қарым қатынас мен ол кісі танымайды екенмін. Менің орбитімде жоқ екен ол кісі жаңағы. Сөйтеміз де маған бір күні мейірлік мырза берді, қуанышымыз ана ол кезде Марғұлан аға жаңадан енді эфирге шығып жатқан, мына Марғұлан Сейсенбай деген кісі бар екен, мынаның кісін көріңізші дейді. Алдында мен ол кісі бір жерде выступать етеді партияның кейінде, мен соның алдында бір курс өткіземі. И қарасам, оқысам, как будто менің айтқан сөзім конспект сияқты да, жүрші. Ё-мо. Мен соны жазып жібердім, қараймын, көзқарастары ұқсас екен да. Сөйтіп Қуаныш мырза жіберемін, Қуаныш мырза, мына кісіні оқып көріңізші. Что-то сіз ойларыңыз қатты ұқсайды екен деді. Резонер дейді. Иә. Сөйтіп барамын да мен қараймын, өзім оқып, өзім таңғаламын деді. Сөйтіп Марғұлан аға деген, Марғұлан Сейсенбай деген өміріме бір пайда болды. Қатпай, ипа естіген ғой енді өзі, есінде былай. Сыртынан естіген. Вообще былай не жоқ. Сөйтіп те жаңағы, мысалы, ламтадызы сияқты. Біреудің өмірінде ламтадызы бар ғой, болды да ішінен. Сөйтіп те жаңағы несіне жазам, сөйтіп мәкең сізге тауып, маған несін тауып бересіз, көмекшісіз ба? Сіз ба бір? Жоқ, мен емес. Мен бір көмекшіні тауып аламын нөмірін оның. Көмекшісі нөмірін тауып аламын. Звондаймын, ол кісі охотада екен, ана мынау бір нәрсе үшін. Жоқ, мен танымаймын ғой. Мынау өзінше болды ғой дегенде бір сезім келді деген жоқ емес. Кейін жаңағы көмекші тауып, сол Марғұлан Қалиевич дейді, Марғұлан Қалиевич келісі деп, сөйтіп далаға келісеміз. Сөйтіп далаға шақырамын. Дала мейрамханасы. Дала мейрамханасы, дала ресторан бар. Не қыламын, таныстырамын, гурман екен, сөйтіп еттерін кесіп беремін, не қыламын. Сөйтіп сөйлесем, біраз әңгіме айтып жатады, Марғұлан аға түсіндіріп. Аға дедім де, осы жерден давайте сіз стоп айтыңыз, мен жалғастырып көрейін. Егер менің сөз айтқан сөзім қарсы болса, тоқтатасыз деймін ғой. Айтамын, точно сол кісінің ойын. Сосын мен айтып жатамын, давай так, я продолжу деп айтады. И қарасы, нереально не болып қалды да жаңағыдай. Үйлесім, үйлесім вообще страшно. И одан кейін барып жаңағы Сейсенбай Шонбай деген буткамп деген шықты сөйтіп сразу. Давай осыны істейік деп айтты да. Сол кездегі сторис әлі есімде ме? Да? Сіз саған. Иә, анау Сейсенбай Шонбай деген болады, давай осыны істейік деді.
барып сидет, мен қуанып, сосын, а мен ойлансам, өмірімде жоқ адам пақтап пайда болды да. И содан бері сіз мен де ол кісінің несін жаңа даналығын, там, білімі жайлы уже мен уже көрдім ба, бұл сразу мен ол кісінің несі болды. Кәсіпкерлік көргендігі бар, бір алысқа қараймын. Нерен, ол мен ол кісі кейін уже мен несін білмеймін ғой. Регалиялар. Я білмеймін. Википедияны оқысым ана, ё-моё, мынау жылы анша миллиард доллар, ана миллиард туда, миллиард суда отыр. Ё-моё деп, сіз кім бар, мен қандай адам араласқанымды сол кезде түсіндім да. Андай болған жоқ па, сіздің білмегеніңіз керісінше пайдалы? Иә, пайдалы болды да. Егер білсем, ана жерде бүйтіп дірілдеп сөйлемей қалатын едім, осы ше. Ана бір атақты кісі бар ғой, сабаққа кешігіп қалатын. Сосын бір кісі, мұғалім оның алдында бір шешілмейтін есептерін біреуін тақтаға жазған ғой. Анау күретте оны естімейді ондай есеп екендігін. Үй жұмыс екен деп үйге апарып шығарып келген ғой. Сол кезде кейбір заттар білмеген пайдалы сияқты ше. Ол әлемдегі ең қиын есептердің бірі. Қиын есептердің бірі да. Шешілмейтін есептердің бірі. Сабаққа кешігіп келгеннен ол историяны естімегенде, ана үй тапсырмас екен деп жазып шешіп алып келген дейді. Сонымен кейін несіп таспаны көремін ғой, ё-моё, мынау кісі қандай кісі деп. Содан кейін, бұл Марғұлан ағамен болған біздің контактымыз. Енді бұл контакт мен ойлаймын, ол кісі негізі ашық адам қой. Көп адамда негізі былай не деп ойлаймын, ол мүмкіндік болды деп. Бірақ негізгі біздің неміз, жаңағы шыры болды ғой. Осы шарада болды. Ана кісінің маған деген құрметі. Не, буткамп істедік. Кейін Марона жауап сады. Негізі сөйлеп бітіп қалса болды еді. Мен де ренжіп қалсам болды еді. Өйткені мен, во-первых, ойлаңызшы, Сейсенбай, Шонбай, фамилияда бірігіп өзім басымда ана хит, ана компания үшін страшно. Мейірбек мырзаның бүкіл өзі компанияның бәрі соған жұмыс істеп отырмыз, ажайшы. Біреуі айтып қалғанша болмайды деп енді өзінің себептерімен жауап сады кейін. Сөйтті да, бірақ іште бір не келді енді. Таң сағат 8-де азында мен ұйқыдан оянып оқысам, чатта общий чат бар еді. Сөйтіп жалып шығып кеткен ғой Марғұлан болды. Қып сылақ кеткен біз ана жерде. Сөйттік та, ана жерге шақырып не болды? Шақырған жоқ. СССР-де Қазақстан сияқты қалып қалдыңыз. Қалып кеттік. Сөйттік та, неде шара шақырды? Шара өзім бардым. Өзім бардым. Ана осы жердегі Алмагүл деген Friday ма, бір нәрсе деген болатын. Алмагүл деген қыз бар. Сол осы не қылып мен шақырды. Алдында шара болды, мен высвот еткім. Сөйтіп шақырды. Сосын өзім бардым. Бір киім бар, жаңадан алған киім. Қанша алтай киім жүрген, жаңа киініп алып, образға кіріп бардым. Сөйтіп жаңа болды. Мен негізі ішінде сәл кішіне бар. Сәл әбиде бар кішінде. Бірақ әбиде жоқ андай бір. Бар да, сондай бір неприятный сезім бар. Бар ғой. Иә. Сосын жаңа нені марғанан. Қуаныш қалайсың анау дегені маған бір жүрегім жібіп жетті. Қасына отырып не қылғаннан кейін. Вот содан кейін барып жаңағыдай, оксы кейін жаңа арасында демалыс болдым. Не қойып, суын тазалап қойып, не қылып, күтіп алып шығарып салып, заттар алып көтеріп сып машинасына мінгізіп. Вот мен ойлаймын, перелом момент сол болды ше. То есть ана оксы де не қылмады? Сіздің іні бола алғандығыңыз болып тұр ғой. Мен сол болып қалған екен да, қазір айтса кейін қарап. Мен сұраған жоқ, мұхсын сұрау керек. Вот содан кейін оксы шақыратын болды. Одан кейін барып неге Nomad Explorer-ға шақырды? Ол уже енді үшінші контактымыз. Шығысқа. Иә, шығысқа шақырды. Сонда барып, вообще не болып тұрған жоқ. Сәйкес келіп тұрған жоқ. Во-первых, өзім жылайым жоқ. Екінші өмірімде мен неге паводқа барудың жоқ. Ол сіздің неміз ғой. Мен вообще мен өмірлік немен келмейді. Үшіншісі мен уақыт жағынан келіп тұрған жоқ. Сосын барымда жоқ деп сұна барып, Марғұлаға нелер, жаңа джиптар бөліп отыр екен. Машиналар бөлініп отыр, сосын айттым, аға, не істейін мен, өзім машинам бар ма деп, жоқ, сенің машинаң болмайды деді. Сосын барды, бірақ енді көріп тұр мен немен жақсы ниетімді. Ол хорошо бір машина сөйлерде болады, алып сылғанда бензин сен қарап жүрші деді. Бензинін құйып, жаңа не қылып, сол машинаның шығынын там өзім мойнына алып жүрмін да. Жаңа не қылып, жақсы көріп бағы осып қарасам, маған ілтипат жақсы, ілтипатым мен де жаңа езіліп баратым жаңа. Сосын қайтып келіп, бірақ келгеннен кейін мен бойым барып келдік. Бірақ екінші нәрсе мен ойлаймын, жаңағы бір. Келдік қой. Мен сияқты қаншадан барып келді, бірақ ана бір алғыс жазымды шынымен бір қуанып, бұл өмірдің бір рет барғам, іш кәдімгі не қылып айттым, андай хат жазды Марғұлан аға, рахмет, андай болды, жаңағы не болды. Әсеріңіз да? Иә, шынымен жаздым бұны, бірақ не емес, шынымен алғыс айттым. Сөйтіп, жодан қуанышып кеттік, келесі апта неге барамыз деп Балқашқа. Кеттік деді, вертолетқа отырғызып алып, жаңағы ойнасаңшы өмірімді бір рет жаңағы беті қасында көзде көмекшім сторис түсіріп кеткен ғой вертолетпен. Барып мен де бір әсерленіп, сосын барып үшін не болды, содан кейін уже қарым қатынас болды. То есть мен ойлаймын, екі осы бір не критический масса, біріншісі жаңағы іні бола алу, жаңағы айда ішуде мен, екіншісі жаңағы алғыс айту деп ойлаймын. Мен қазір енді қарап отырсам, конечно, бәріміз былай қарасаңыз аға, бұл бағана қарым қатынастың алғы шарты ғой, кез келген қарым қатынас. Мен Қуаныш мырзаға қазір алғашқы жазған сообщениемді таба алмайтын шығармын, өйткені көп сөйлескенбіз инстаграмда, бірақ мен де Қуаныш мырзаға тура осылай жазғанмын да. Қуаныш мырза, сіздің екінші болма кітабыңызды оқығанмын деп, мен есімде мынандай сообщение жазғанмын. И сосын бірінші кездесуде мен айттым да, дәреке жазған мен ғой сізге деп ше. Скорее всего, Қуаныш мырза оны да біледі. Содан кейін барып маған ашылған шығар, оны білмеймін ғой. Мен үшін мынандай бір затты қосқым келеді да, көп адам бізде байқайсыздар ма, андай жаңағы ментор іздегеннен бөлек ментор болғысы келетін кісілер көп сияқты да.
А бірақ сол ментор бағана сіздің тіліңізбен айтқан кезде аға болу, іні болудан басталатын сияқты, ше? Егер мысалы осы жерде Қуаныш мырза там, условно там, Артём мырзаға или там Марғұлнаға іні бола алмағанда, бізге де аға бола алмайтын беттен бе? Маған мына нәрсе қызықты, мысалы, сен айталық бір ментор таптың. Мысалы, бір кісі саған ұнады, соны ментор қылғың келді, да? Мысалы, сонымен қарым-қатынас, байланыс құрудың өзі бір ана көп адамдар қиынды негізі. Так талап етеді. Иә, так талап етеді. Мысалы, дұрыс жазуды көрмеген адамдар сияқты, сен басқа жаңағы жүздеген адамдар сияқты бір тек жазады бәрі. Жазатыны, сіз менің ментор болғаныңыз қалай дейді, мысалы, менің ментор болыңызшы дейді. Ең айтатын сөз сол да, несі бойынша. Осы жағдайда қалай не істедіңіз, Қуаныш мырза қалай әсер еттіңіз, немесе сіз жаңағы жазған кезде, мысалы, қандай адамдарды көбінесе қарайсыз менторлыққа не істеген кезде? Негізі Қуаныш мырза кітабында жазады ғой, екінші болмада, немесе өзі айтатын, там официантқа мен оңтүстіктің жігіттерін аламын дейді. Солтүстіктің жігіттері ондай біз сияқты қонақ жай келмейді, біз оны біздің тәрбие шығар, ата-анамыз берген. Бізде жоқ, қонақ жай келеді, бірақ қонақ күте алмайды, деді. Иә, қонақ күте алмайды. Қызмет жасай алмайды. Қонақ күте алмайды. А біз енді бізде менде ауылда тұрдық. Сол кезде мысалы үлкен ағаларымыз келсе, олардың там алдына су құйып беретініміз, мына жерімізде там сүлгіміз бар, сол сияқты. Иә, сол нәрселер. Енді бұл нәрсе менде может болды ма? Мен есімде там қазір кейбір жағдайлар естіп жатыр. Қуаныш мырзамен там кездесуге барған кезде там Қуаныш мырзаның тоже шәкірттері счетты Қуаныш мырза төлеп кетеді екен. Кей жерде бар да енді ондай. Бұл болған шындық. Бірақ мен Қуаныш мырзаны шақырсам, мен өзім білем, егер де шақырған адам счетті төлейді деген нәрсені мен білем ол нәрсені. Ол всегда солай болу керек, этикет болу керек. Егер де сен шақырсаң, дастархан басында отырсың ба, ол кісіден сұрау керексің. Қуаныш мырза, нанын заказ беріңіз, немесе элементарно чай келді, алдына чайын құйып бер, суын құйып бер. Бұның барлығы бір оп-оңай істер, бірақ елдер осы кішкентай заттан қадалып жатады да. Жаңағы чөткіс дейді ғой, бағанағы бағана Марғұлнаға келді, фруктовый чай заказ берді ғой, қарады да, ну приятно ғой, потому что талғамын білетін. Иә, ол кісі мен фруктовый чай ішетінін білемін де. Мысалы үшін мен Артемның да Марғұлнағаның қандай ішеді, қай кафеге барғанда қай заказ беретінін оның бәрін уже мен не қылдым да. Бұның бәрі бағана сіз айтқан ғой, бағана пирамидада ше, ана жолды жүріп өтпегеннен кейін сен ана чухать етпейсің ғой, ше. Мысалы, қақпайсың ана элементтерді, уровеньдерді өтпегеннен кейін ана жолды. Мен қатты сыйлап тұрасың да, енді ол әлі күнге шейін кей кезде там Мерек мырза бір рет айтқан есімде да, маған айтады да там сені там уже там Қуаныш мырзаның шәкірті дегеннен сәл уже алу керек дейді да. Ну типа қазір партнер деген, мен бірақ оны мен неғылмаймын да, мен ұялмаймын да, мен Қуаныш мырзаның мен шәкіртімін. Ол всегда солай болып қалады, өйткені сіз ТТБ-да ашылмайтының содан ғой. Иә, мен ол, иә, Қуаныш мырзаның алдында ол қатты сөйлеп кетпейсің, ол қарсы шығуға болмайды, ол мен білемін да ашылмайтын оның, бірақ ол шәкірті болған ешқандай ұялған емес. Ол құрбандыққа саналы түрде барып отырмын дейсің. Жоқ, құрбандық емес қой ол. Жоқ, давай, мысалы үшін маған комфортно да, жаңағыда нені жаңағы неден келеді ғой, бұл екі тақырып бар да, негізі екі тақырып, бір екеуінің несі бөлек. Ең бірінші нәрсе бұл басындағы элементарный қалай дұрыс ғой, бестактностьтың қазақшасы қалай вообще бар ғой? Тәрбиесіздік. Тәрбиесіздік деген әдепсіздік. Этикет, иә. Қарапайым этикеттен қаталады ол, негізі қарапайым этикеттен қаталады. Қарапайым этикет жаңағы інің болып келді ма, жаңағы суын шөт төлеу, ана сораптап ішпеу, шалпылдатып сақ шайнамау, білмеймін тағы қандай бар, киіміңда дұрыс болу деген сияқты. Бұл енді қарапайым. Қаншама адам не үшін менти бола алмай қалғанын түсініп жатқан шығар. Даже есімде аэропорттан басқа жақтардан келеді ғой, мен жазамын обязательно, Қуаныш мырза, мен күтіп алайын сізді. Жоқ, элементарный нәрсе да. Назад жаңа мәкенің сұрағына жауап беріп көрейінші, кәдімгі менторлық тұрғыдан, мысалы кәдімгі нұсқаулықтарда, кітаптарда қалай жазады да, сен бір кісімен қарым қатынас орнатқың келе ме, сенің әр ана нең перепискадағы историяң маңызды дейді да. Мысалы айталық бір конференцияда там бір сөз ұнады ма, сен оған бір жазып қой дейді да, реплика ше, мына бір сөзіңіз немесе мына бір кітабыңыз маған ұнады деп ше. Сосын кейін бір кездесіп қалған кезде, бүгін кездескен кезде мә, мысалы таңғы шай завтрак деген әдет бар еді ғой, содан кейін мысалы бір жаздың да, әлі де бар. Сен адамдар қарайды да ананы, мынау менен баяғыдан бері фоллоу жасап келе жатыр екен деген сияқты ой қалыптасады дейді да. Жаңағы сіз айтып отқан сұраққа мінтисің ба, ментор яғни там іні ретінде аға тапқың келе ма, онда сен оның өнімімен таныс, оның жаңағы көзқарасымен таныс, сосын жаңағы жазған кезде соны көрсетіп пікірін сұрап жаз дейді да. Бір зерттеп алсайшы сол алдын ала. Иә, зерттеп алып көрдім. Бір зат қосылайын жаңа. Мынау Рон Кларк деген кісі бар да, мысалы там Рон Кларк академи деген бар, иә. Немесе там Беттани Гамильтон деген қыз бар, анау қолы ана душа серфера деген ба, бір кинода түседі, қол акула жеңіп кеткен. Сосын тағы кімдер бар? Былай қарасаңыз, андай миға сыймайтын кісілер киноға түсіп жүрген, бірақ мен соларға Фейсбуктан жазатынмын да, ана қоғамдық лекция маған қатты әсер етті жүрген. Мысалы қарапайым киноңызды көрдім, осындай әсер алдым, немесе мына кітабыңызда мына бір зат маған қатты ұнады деген сияқты, ана реплика келеді міндетті түрде, и қарым қатынас ана диалог құрылып кетеді да, ана жерден ше. А енді сенде былай қарасаң, сол бағана бір ғана такты сақтай алғаннан
қанша рукопожатиені аттап кеттің де сен бір жолды қысқарта алдың да? Ол жаңағы сол өніммен таныс болса, шын ниетпен өніммен таныс болды. Жоқ, ол онымен айтқан жоқ, мына контакт осыдан кейін контакт болды деш. Сонда контакт болады, контакт болғанда жаңағы элементарный этикеттен сен қадаласың жаңағы орын бермеу, мысалы үшін жаңағы там жаңағы майда шөп нәрселерден. Бұл еш бұның бір жаман жері, бұны ешқандай адам, ер адам айтпайды негізі. Бірақ қадалатын, еш парадокс, ең қадалатын жер осы жер. Айтсаң, бізден екі ауыз тілде қатындардың сөзі дейді ғой, не мағынаны білдіретін. Типа, болмайтын бір майда мелочный тема деп айтсаң, сөйтіп айтады. Бірақ осы үшін, анау сенімен контакт. Бірақ бұл мелочный емес, деталь болып тұр ғой, білдің. Иә. Жоқ, бұны бұл айтылып көретін нәрселер, элементар жаңағы. Детальдар маңызды. Айтсаңыз, айтсаң, сен оған. Сен вообще мелочи болып көрінесің де, бірақ негізгі оны айтпас үшін сен басқа да бір себеп табасың, негізгі себебі осы. Ана өйткені сен көңіліңе тиіп қалғанда ол нәрсе ше болды. Бұл элемент, бұл бірінші шаг. Бұл білмеймін, может быть, жаңағы этикетті кейін өзіңіздер айтарсыз. Этикет бұл біріншісі. Білмеймін, жаңағы суретке түскен кезде суретке түссек бола ма, болмаса да тамақ ішетін кезде там тоқты кешіріңіз, не қылсам бола ма. Ол білмеймін, бұл уже сен. Бұл шансыңды құртады. Сен деп сөйлеу, мысалы үшін жаңағы WhatsApp-қа сразу звондау, аудио жүйе беру. Аудио тұр. Иә, білмеймін, аудио тұр дейді ме. Мен Марғұланға әлі күнге дейін қанша контакт болса да, Марғұланға пока маған бірінші звондамағанша, осы уақытқа мен звондамағанмын да, ол кісі маған звонок звондады и келгенде аға келдіңіз ба деп сұрауы мүмкін, бірақ өмірімде ешқашан да бір рет единственный болған қатты бір неғылған кезде, звондаған кезде ол да түсінбей қалды да, кейін сөйлесіп уже анау темам серьезный болғаннан кейін қатты неғылмады да. То есть бірінші звондайды, сен деп айтады, бұның бәрі енді такт. Бұл такты бар болсын, жоқ болса вообще шанс жоқ. Бұл бар болды деп есептейік, бірақ бұдан кейінгі ең маңызды нәрсе бар, бұл айтқанын орындау. Вот бұл мынау болып тұрып бар ғой, бұл мыналар көп. Біздің обычно жаңағы оңтүстіктің таразы мен елді келеді, оңтүстіктің не қыласың деп, жоқ мен өзіміз оңтүстік болғаннан кейін. Біздің оңтүстіктің адамдарында обычно мынау проблема болмайды. Қатты. Бұл ініліктен ана бір майда шүйде бір чисто бір действительно этикеттен проблема болуы мүмкін. Майда шүйде жаңағы сораптап ішу деп отыру керек, ладно, ол кетті. Ол енді кетті. Олай болуы мүмкін, оны айтсын жөн. Мини авариялар. Мини авариялар, иә. Бірақ мынадан қадалады. Не ол қадалады? Айтқанын істемейді. Вот Артем мен контактым, ол айта ма, Марғұлан ағам мен тұрасың дейді. Мен Марғұлан ағам, бізде схема мынадай. Артем мен енді бөлек жақынбыз, жасымызда жақын болғанда, Марғұлан ағам мен ровно 20 жас үлкен де. Бір айтады бір нәрсені. И ол кісі, ол вообще там айта салуы мүмкін. Бірақ мен келгеннен кейін міндетті түрде жазамын. Мен негізі памятім жақсы, мен жаттап аламын ғой. Или болмаса мынамен шығамын, так мынаны орындаймын деймін. Көп нәрсе айтылуы мүмкін, бірақ бір идеямен шығамын да мен. Соны орындап келемін. Әдетте ол нәтиже береді. Әдетте ол нәтиже береді. Келесі жолы мен бір шай ішейік деймін, өзі біледі өзі бірме екі айда жазып тұратынымды. Келеді, сосын барып шай ішеміз, бірақ мен осы айтамын, аға мынаны айттыңыз, мынаны істедім, мынаны істедім. Уже обычно ол жақсы нәтиже берді әдетте, бөлісемін, мен қырсай түсік. Так мынаны уже көріп тұр ғой, бұл нереально. Мынандар ашылады. Бұл нереально кайф. Сен бұны немен этикетпен ала алмайсың. Бұл ала алмайсың этикетпен. Мынау бөлек нәрсе. Айтқан сегін ана ашылады, одан кейін барып уже туырда тағы да келесі деңгей. Негізі анау бір ешқандай ментор андай бір өзінің ішіне жасырмайды негізі ше. Коучты жасырмайды негізі ше. Просто ол қалып кеткен да жаңағы бір маңызды болмайды ше жаңағы ше. Сосын айтады, одан кейін барып ашылады, одан кейін барып бір екі үш рет сен айтқанын істегеннен кейін болды, ары қарай уже сен басқа бір деңгей. Өйткені сенің де бір рахметің болады, там не қылады, жаңағыдай бір айфон жаңадан шықса ана уже байқап жүрсің, шофермен сөйлесесің ғой, так аға телефон алып қойған жоқ па, алды ма деп, алған болса, алып қойған болса да жарайды деп, жеңгемізге деп. То есть бұл бірақ өтірік болмайды да, бұл шынайы да, өйткені сен несін көріп тұрсың, нәтижесін көріп тұрсың ғой. Бұл одан кейін қайтадан анаған кіріп түседі. Бұл одан кейін уже не уже жаңағы этикет, бауырлық этикет циклы. То есть қараңыз, бірінші сэндвич майда көп адам осы жерде қадалып қалады, жаңағы звондай дұрыс емес, текші зат болмаса бір дұрыс емес комментарий, бір сенсірейді. Сен бір зат қосылшы, мысалы этикетке бағананың өзінде мысалы сен біреуге тамақ ішіп отқан кезде осындай әйтеуір бір жақындайтын кезде ана қарашы дейді ғой, бола ма болмай ма, ана кісіге ыңғайлы ма ыңғайсыз ба жақындау ше. Мысалы тамақ ішіп отқан кезде келіп суретке түсейікші біртүрлі ғой. Мысалы бағанада Марғұлан ағаны бүкіл ойын бәрі ана жерде аралап жүр, адамдар суретке түсейік деген ана тұрғыдан ана тарапынан ойланып тұр, эмпатия жоқ та былайша айтқанда. Вообще ол өзін ойламайды ше, бұл адамдарда әдетте шанс жоқ не қылуға. То есть мен қарым қатынас, мен Марғұлан ағамен суретке білмеймін бар ма, берірек сурет бар шығар, мен өйткені ұялам әлі күнге дейін бар ғой. Не қылғаншы бұл действительно адамның оны анау бар ғой, негізі бір энергетикалық тұрғыдан анау адамды құрметтеп тұрғаны негізі көрінеді негізі. Өзі біліп тұр жерде жалғандық атпайды ғой ешқандай. Болмайды. Анау сенімен суретке түскісі келіп тұрған адам оның деңгейінде ол не ғой, құрметтеп тұр сені, бірақ ол тек қана сені қолданып тұр ғой. То есть как бы
Сторис салат азар болса, оған точно ешқандай пайдаң да жоқ. А негізі сенің кітабыңды оқыған, мен енді атын болсақ, басқа да бір нәрселерді сен оқыған адам болатын болса, ол суретке қатты мұқтаж болмайды ол ше. Ол даже суретке түскен кезде көзінен көріп тұрады оның бар ғой, бір құрметі. Анада құрметі емес, оның ішінде экспрансың да. И как бы, білмеймін, ол адамда ондай шанс жоқ жаңағы. Айтамын жаңағы элементарно звондай салады, қандай нәрселер бар, тағы да қандай аварилар болады әдетте. Жаңағыдай енді мойындамайды. Бұл мынандай проблема болады еще. Енді бұл ескі таныстарында сендей проблема болады. Сенің ағылшынша current статус дейді ғой жаңағы. Сенің қазіргі статусыңды ескермейді. Мысалы үшін, сенің қазіргі айталық кейбір адамдар болады, ол атақты болуы мүмкін. Ол как будто атақты емес сияқты сөйлеседі де. Болмаса как будто бір ол уже жетістікке жеткен жоқ деген сияқты. Вообще ол анау сөйлесіп отасың, и сезіп тұрасың, соған керек екен. Бұл не міндетті түрде емес ол. Міндетті түрде жаңа менторларға андай нұсқаулық айтады да, өзіңді андай тең ұста деген сияқты неологиясын, соны дұрыс емес түсініп алғандар ғой. Жоқ, бұл андай мен менторлық айтқан жоқ, мына этикалық этикеттік авариялар ше. Жаңағы сен как будто ана жоқ ондай нәрселер, бұл то есть одан сен төмен болып қоймайсың ғой. Мен мысалы үшін жақсы жаңағы нелеріміз болды, ағаларымыз болды, әлгіден ол енді ментор емес, бірақ десе де бір бауыр болып кеткен, үлкен қызметте болатын болса, мен звондамаймын, көмекшіне не қыла саласың. Мен қазір айталық кезінде бірге оқығанбыз, бірге жұмыс істеген бір адам болатын болса, үлгерім жасам, мен қазір неде боламын, мысалы үшін жиналыста боламын, оған сүйемкеде боламын, көмекшім телефон мынау деп айтсам, оған ол точно звондамайды да, потому что ары көреді өзінші. Осындай бір этикеттің төмендігінен қайтадан айтамын, бұны ешкім айтпайды, өйткені бір өте мелочь нәрсе, бірақ көп адам осы жерден авария болады ғой. А оны қайдан үйренеді? Қуаныш болады. Просто мына нәрсе бар да, ол тек қана менторға. Бір нәрсе айтсайшы, мен Қазақстанда білетін, білмеймін, қытайда көп адам білемін деп ойлаймын. Такт бойынша номер 1 Мейірбек Мырзабаев. Иә. Мен ондайдан бұрын жоқпын бар ғой. Мәке қайда бар ма кеш? YouTube-та да ғана емес, өмірде сөйтіп өлесіздер негізі. Конечно. Жоқ мен. Татабаның шеңберінде. Жоқ мен. Мейірбек Мырза. Қатты таңғаламын. Айтпайды. Там бірден айта салмауы мүмкін. Жоқ, бір элементар нәрсе мысал айтайын. Мен соңғы есімде қалған. Мен сол жұмыс жасаған кезде көзде. Мына деп отыр, не кітап жаздық қой екеміз. Екінші нені бизнес симфонияда. Сөйт тұрта, анау типа кітап болды. Бір екі бет қой, қалай? Екі бет, иә. Бір бет. Алғы сөз ба? Иә, бір бет болды. Мына бет ашқан кезде мына бет тұрады ғой. А, иә. Иә, сол кезде келгенде мен қойған жоқпын. Сосын келді де, неге артына қойып жіпті. Мейірбек Мырза қол қойдың ғой. Артына қойып жіпті. Сосын айттым, мына қоймаған деймін ғой. Жоқ, мына жақта біріншісі Қуаныш Мырза қойып деп айтты. Анау айтпаған жоқ қой оны. Мәкең махаббаты машылып сол кезде. То есть анау ол детальдар. Деталь ғой ол ше. Одан Мейірбек Мырзаның статусы түспейді, ешкім істемейді. Ол анау қатты байқаймын да ондай нәрсені. Байқамауыңыз да мүмкін негізі былай алған кезде. Жоқ, бірақ ана істеп қойса байқайсың ғой. Байқайды деп істемейді ғой. Иә. Жоқ, ол өз сондай ғой. Жоқ, ана жаңа сіз айтып отырған тактқа сай келмеу ол байқалады міндетті түрде ше. Вот, мысалы Марғұлан аға менің ол кісіге деген құрметімді ол байқамауы мүмкін да, бірақ ана өткен өзі айтады ғой, типа бақыт деген нәрсені сен сезінбейсің дейді де, не қылмайды. Ол жоқ, ауа сияқты дейді де, жоқ болса сен сезінесің дейді де, бар болса оны сезінбейсің дейді ше. Негізі такт, этикет болса ол оны сен елдер жаңағы істеп алып мынандай проблема болады да, командада істейді ғой күш жұмсап, и оны бағаламайды ғой ана жақ, керек емес екенді ойлап қалады да. Жоқ, ол істеген кезде қатты бағаламайды, вот істелмей қалса көзге жаман түседі да. Ол анау ұзақ мерзімді жеміс екенін түсінбейтін сияқты. Просто бізде қазір енді қоғамнан да өкіп жатыр жастар арасында ше, дерзкий болу, жаңағы қатты не істеу, өзіңді сөйтіп көрсету, уверенный екенін көрсету деген сияқты. Фейк етті дұрыс емес. Иә, иә, и сол немен келеді да, напормен келеді да, и сенімен сөйтіп сөйлескісі келеді жаңағы. Жаңағы мықтылар жақсы көреді деген сияқты несімен ше. И сен көріп тұрсың, ол мәселе ода емес қой. Мәселе сенімен қалай қарым қатынас құруында да. Элементар мысалы мен уже көріп жүрмін, мысалы Қуаныш Мырзаның қандай үлкен, тек қана марғұлан емес қой. Байтасықтармен қалай сөйлеседі, ана нелермен сөйлеседі, қалай мысалы қонақ келген кезде қалай күтіп алады, ол элементарный детальдер осы жаңағы сайтып отқан нәрселер. Үлкен нәрсенің ше. Тек қана сенің менторың емес, сен ертең ол адамның өмірінде қай жерде кездесетінін білмейсің ғой сен ше. Яғни сен жаңағы айтады ғой, мысалы егер біреуге саған жақсылық қаласаң, саған болған жақсы болған, өзің сол адамға жақсы болшы, сондай дейді да мысалы ше. Тура сол сияқты ғой. И ертең мысалы Марғұлан аға енді Қуаныш Мырзаны точно бірінші ол кісімен тығыз жұмыс жасамас бұрын міндетті түрде сұрастырады бұл кісіні. Бәріміз сөйтеміз, мысалы бір жеке коучингқа адам алып жатқан кезде сен міндетті түрде сұрастырасың, Қуаныш Мырза мына кісіні танисыз ба, сізге бір рет келіп еді ғой, курсыңызды оқып еді ғой, анау мынадай ғой деген сияқты. Сен міндетті түрде ақпарат жинайсың да, сен өйткені любой адамды қасыңа жақындатқан кезде бірдеңе беретін кезде ол қандай адам екен дейсің мысалы ше. Круққа кім кіріп жатқанын түсінесің. Иә, иә, иә. Егер сен ертең мысалы сол жерде уже басқа адамдардан уже 4 адамнан қой ол адам онша емес екен деп естісең, болды да, сен уже шешіміңе басқаша әсер ете бастайды.
Сондықтан мен ойлаймын да, бұл нәрсенің бәрі бағана нәрсе айтып отқан тек менторға емес, любой адаммен араласқан кезде де сенің болашағың үлкен әсерін түсіну керек та адамдаршы. Осындай кішкентай ғана мелочьтардың арқасында адаммен дұрыс сөйлеу, сіздеп сөйлесу, жағдайын айту, мысалы, мырза деп, ханым деп мысалы да, осының барлығы үлкен рөл ойнайды. Мысалы да, сен қана бүгінгі қазір өзіңнің неңді ойлайсың да, маған тез ментор керек, мен сұрағыма тез жауап керек деп алып аламын дейсің да, бірақ болашағыңнан айырылып отырсың сен онымен қарым-қатынастағышы. Осы жерде көбіне негіз керек консультант қой. Жоқ, элементарный нәрсе қарашы, мысалы, ол сені мені сұрап тұр. Барсаң подписан емес та. Просто элементарно енді. Е, бұл мен айтайыншы, мен ойлаймын просто элементарно да. Ана просто енді көрінеді. Кім ол деп кәшік көресің ғой просто. Сұраққа жауап беру үшін де көресің. Е, бір жоқ, мәтерсіз қана сұрақ көресің ғой, кім ол деп қарасаң, ана не подписан да, одан мен айтып қоясаш дейсің ғой, потому что ол енді точно мен оның жазған очередной бір адамы шығар ма, шеше ол болды. Жарайды енді анау. Даже бір элементарно сіз жаңағы мәкең дұрыс айтты, жаңа бұл бестактность бар ғой негізі. Көп зиян келтіреді бұл. Міндетті түрде де мен емес, любой жерде бұл. Ең қызығы мысалы, ол адам сіз оған керексіз, ол сізге вообще керек жоқ та, өмірінесі менше мысалы. Өмірім өзгермейді вообще. Иә, иә. И саған дүше өзі жаңада көмек бірдеңе сұрап тұр, и сен түсінесің де, саған жазылмаған, сен ешқандай өнімді алмаған мысалы, сен мүлдем зерттемеген бағана өзіңді айтқан сияқты, ақпарат алдына зерттемеген, и сен қазір не айтсаң да, ол сен қолданбайтын түсініп тұрсың да. И кейде мысалы мен элементарно бір кеңес айтуға андай ерінбеймін. Жоқ, сіз оны айтсаңыз да, ақпарат құнсыздандырады. Біліп тұрмын ғой, мен аузым көпіріп сөйлегенде оған түк пайда болмайтын ша. Одан қайта ол бағанағы айтқанда мүмкін кезеңдерден өтіп келу керек шығар мысалы ша. Сол өтіп келу керек, бірақ ең жаманы қазір Инстаграмда бәрі сақталады ғой. Кезіндегі мысалы не жазғандар, не істегендер мысалы да. Мен істеп кеткен, кейде мынандай болады, кезінде сен бір жұмыс жасаватсың, сол жұмысыңды жамандаған мысалы да, и біраз уақыт қайтадан жазады. Енді қазір наоборот жазады. Одай история сақталмаған. Иә, иә, ол мүмкін сақталмаған. Өпіл бірінші өрісіп тұрған шығар, может, ше? Иә. А, саған қайтадан жазады сол үш. А, саған кезінде ол жаңа әртүрлі нәрсені жазады. И түсінбейсің да, анаңшы қалай ол дейсің, адамдар несімен. О, өзі ұмытып кеткен ғой. Мен мынандай бір қырынан кіріп көрейінші, менторлықтың мынандай минусы бар сияқты. Сен ментор тауып жұмыс істей бастайсың ғой, сен қазіргі ортаңмен араласа алмай қаласың. Көп осылай қиналады да. Мысалы, ментордың қасына келдің, ақша жағынан сен патологың кетіп қалды, біреудің пол екенін түсініп қалады. Ең қиыны мысалы, мен енді Қуаныш мырзамен жұмыс жасап бастағанда, менде өзімде де уже мектеп болды ғой. Содан кейін келдім, и бәрі маған деп айтты ғой, Қуаныш Шонбайдың алдына барасың, қазір жұмыс жасайсың, сен өшіп қаласың дейді маған. Ана достарың сол кезде орта сондай да андайшы. Яғни сен қазір ментордың қасына барсаң, сен оның жаңағыдай врачқа сығып кетесің дейді. Одан кейін жаңағыдай шестерка дейді ғой, анда мында жүгіріп барып келдің есеп кел, одан кейін өшесің деген. Білмеймін қайдан алынған ана суретші. Енді өздерінің басындағы концепция. Иә, иә. И сен айтады да қара, біріншіден Қуаныш Шонбайға мен точно қатты керек жоқпын. Ең бірінші маған ол керек те, несіменше. Бірінші естіпейін болса. Екіншіден жаңағыдай біреуге іні болу. Ол вообще ешқандай проблема жоқ та, өткен бағдарламалар айттық қой мысалы. Ең үлкен шешім сенің егер тез дамимын десең, өзіңе жаңағы аға ментор тапшы. И соның айтқан мүлдем жаңағы бұлжытпай орында ең даму қатты сол кезде болады. Оға дейін жаңағыдай менің эгом, ол вопростың бәрі психологияда жатқан, әлі сен значит әлі піспегенсің. Егер оның элементарно сумкасын көтергізіп жаңағыдай аэропорттан құлан бара сияқты күтіп алып, мысалы сумка, иә, западло болатын болса, онда әлі сен менторлыққа дайын емес. Яғни шәкірт дайын емес. Вот шанс жоқ қой. Мен мынандай мысал айтайыншы. Ана мысал айтайыншы. Бір күні жаңағы нені тақты айтайыншы. Бір күні не болды? Больной тақырып, иә? Мен қатты больной тақырып та, осыдан өзім көп қадалғам, и осыдан көп жемісін де көргем да. Бір күні бір сауда орталығында не болды? Бізге бір руми ашқым келді да. Сөйтті ол жерді ашқымыз келді, и ол жерде барып едім, отказ берді. Отказ берді. Әдемісі. Иә. Сосын барды да, мен, видимо, ол кісіге мен сияқты көп адам барған. Бір күні самолетті мінсем, анау кісі менімен кәдімгі амандасып тұр, жаңағы ешқандай отказ бергендік бір не жоқ та ешқандайшы. Саламатсыз деп, менде бизнес класс, мен қазір уайымдап тұрмын да, анау кісіде бизнес класс болмай қалса не болады екен деп ше уайымдап тұрмын. Бизнес класс болмаса орнымда не қалып, қарасам үйттім да мен тұрдым да, ана жерде бизнес класс болып мен отырып, ол кісі өтіп кетті жаман ғой бизнес класс болған кезде. Сосын отырдым да, ал өтіңіз дедім, сөйттім да тағы үш төрт адам отырғызып, өйткені қазір ол бизнес экономикас бизнес класс болса окей, мен барып отырамын амандасып, ал егер экономикас болып бизнес класс болмай өтіп кеткен болса, хотя мен көрмейді да, ыңғайсыз ба, ыңғайсыз болмайды. Сөйттім да барып қарап тұрдым, сосын барып оказывается экономикас екен, экономикасқа өтті, мен бизнес классқа отырдым да, бірақ ұялып отырдым. Сөйттім да жаңағы көмекшім айттым, неден келетінін, өзі басқалардан Алматыға тұрып, мен айттым осы осылай екі кофе
2 кофе алсаңыз да, келетін кезде. Оның екісі болды. Оқсырым айтып қоям. Келетін кезде мен де бұл өзім ақ келесем, бірақ қасыма қонақ болғанда мен де түрінен есені күтіп алам. Ана есін не алатыныш, затын күтіп алып көмектесімге. Келді, затын алып, машинаға отырғызып, мен машина заказ берген қойсыз, мен машина алып кеттім. Жерімізде әдетте кибарандар осы жерде лайтып кетеді де, өзі сып қалады, мана біз сап жібереді ше. Жоқ, өзіміз барып, жаңа шығарып салып, сөйтіп, не қылдым. Азында сөйтсем, ол кісі тағы да неге кетеді екен. Ара-ара жол жүреді екен, пыстан болған бір жаққа. Айттым таңғы сағат, такси беріп, әуре болмай қойыңыз, мына кісіге аз машинаны күтіп аласыз деп. Кеттім, сөйтіп, сөйтіп, мына нәрсені айттым да, ана кімге жаңа көмекшіме. Азында тұрған кезде тағы да екі кофе ал, бір қарасам, ана кісі қандай кофе ішетінін байқамай қалыппын, кофе үшін нешке байқамай қалыппын, анау есімде жоқ. Сосын айттым мен, азында ыстық американ ал, біреуі сүтпен, біреуі сүтсіз дедім да. Білмейсің қандай кофе ішетінімші? Біреуі сүтпен, біреуі сүтсіз. Осын апарып бірақ ыстық болсын дедім. Сосын барып келіп ыстық болып келді. Осы бір болыс барып келді. Сөйтіп қайтып келсек маған жазады. Қуаныш қайдасың келдің ғой деп. Иә деп. Сосын жаңада сөйлесіп осылай жаңада. Не болды сен давай там. Ты уже неге жаңа орын беріп сөйтіп содан барып жақсы жұмыс істесіп кетті де. Сонда айттым да не әсер етсем. Анау кофе маған не әсер етті де жаңағы. Мына мұжаным дегенде неге десем анау жаңағы көрініп тұр дейді де анау сенің ойлап отқаның ше. Ілтипат сезіліп тұр ғой. Иә. А менде басымда ол кісі ана жер жоқ. Мен точно ол жерге барып тұрамын деп отқан жоқпын мен ше. Просто элементарно ана адамға қызмет жасай алу да жаңағыдай жоқ риясыздық қатты сезіледі сияқты бұл жерде бұл мәселеде оны мәке қалай сөйлеп отыр осы риясыздықты шынымен де бір анау ойлап тұрсаң білініп қалады негізі типа жағымпаздандық білініп қалады қойшы өйткені маған да ну там сыйлық беретін адамдар бар ана сторисқа сағанып қалады ше жасамайсың білмеймін мен может бір бізегім бар ма бірақ мен жасамаймын өмірде по любому бекер айтылмайды мен шынайылық қой одан басқа шешетін де жоқ сияқты иә шынайы түрде не жақсы көр немесе жақсы көрмесең енді қатты тырыспай ақ қойшы мысалы оны айтып басқамен де тауып шынайы жақсы көретін дегенші ана тақырыпқа кірейікші өйткені менторлықтың бір ажырамас бөлігі сияқты да мен ментормен жұмыс істей бастайсың міндетті түрде сен өзіңнің сыныптастарыңмен қарапайым мысалы араласу қиын болып қалады өйткені олардың нормасы басқа олар саған сен даңнай түсіп кеттің дейді жаңағы енді қарапайым сен мысалы ментормен жұмыс істей бастаған кезде көлігің ауысуы мүмкін киімі ауысуы мүмкін саған басқалар айтады ғой сен өзгешеленіп бара жатсаң артқа тартады ғой бірден сол кезде не істеу керек болды ғой ну қатты болған жоқ енді мен класста өзім бір лидерлық нем болды қатты білген жоқ қатты білген жоқ та егер де мен ойлаймын да қазір мысалы класстағы бір енді анау авторитет жоқ бір адамдар болады сондай болса мүмкін шығар бірақ қарашы интернет маркетингте бізде оқып отқан көп кісі мынандай затты айтады мына ортаға келгелі дейді менің құндылықтарым өзгерді ана норма деңгейі өсті дейді да енді маған өзімнің қарапайым туысқандарыммен немесе басқа адаммен араласу қиын дейді олар мені түсінбейді деген көп әңгімені айтады бұл кәдімгідей мына менти үшін іні үшін үлкен проблема бұл ше ол бәріміз үшін да несі ғой мысалы ше мен мысалы ментор іздеген кезінде өзімде ана сол моментте жүрдім да бір кітап оқып алу бірдеңе болды да мысалы сол жерден жаңағы менторлық жайлы тауып алдым да и ойладым қазір егер мысалы мен ментор тапсам маған ментор тек қана бүйтіп кеңес айтатын несі емес что ментормен бірге мен жұмыс істеуім керек деген сияқты бағана сіз марғұлан ағамен екеуің жұмыс істеген сияқты ше вот сондай ой болды менде ше міндетті түрде істеуім керек өйткені мен қазір одан жай ғана советтер алғаннан гөрі мен көп не істемеймін да дамымаймын өйткені не істеймін ал егер қасында жүріп еще советін алып еще бірге соған көмектесіп істейтін болсам мен тез өсетінін түсіндім сол моменттерде ше и сол кезде ғой жаңағы басталды ғой жаңағы сен екінші рөлге қалып қаласың ғой деген сияқты и мен сол кезде мына нәрсені түсіндім да мен қазір деймін егер қазір қуаныш мырзамен жұмыс жасаймын егер ол мықты болған сайын мен ұтыламын ба ұтылмаймын ба деп сұрақ қойдым өзіме ше сөйтсем сол кезде точно сенім болдым менші егер қазір қуаныш мырза мықты болған сайын мен де точно күшейемін мысалы ше и өзіме конкретно не қылдым бірақ оны басқалар түсінбейді да сол кезде моментте ше көбісі айтып отырмын ғой былай айтқанда сен ментор деп келеді бірақ по любому ана ішінде бір несін ұстап отырады да пышағын қалтасында мысалы ше қалай деймін да сен не до конца беріл ана адамға мысалы айтқанын істегенін бәрін орындайтындай ештеңесіз былай айтқанда голый ел дейді ғой мысалы ше шын ниетіңмен мысалы да иә иә қазақтың дұрыс болды дұрыс болмай қалды енді өте дұрыс болды шын неңмен ашылып кел ниетіңмен толық та мысалы ше сіздер кәсіпкер ретінде бұл құрбандықты төлеуге дайын тұрсыздар да дамудың ақысын төлеуге ше денсаулық жоқ қараңызшы негізі ше ескен аға бар ғой менде ол қатты негізі құрбандық емес ше бар ғой қараңыз бұл жерде мен ана нәрсені құрбандық ол тек негатив мағынада емес қой құрбандықпен білмеймін біраз өмірімізді реттеледі ғой негізі сол сияқты ғой иә может білмеймін жаңағы осы қадамға дейші осы бір келісімге бар ғой наоборот бар ғой қараңызшы негізі өмірде көп нәрсе андай симметрия ғой иә симметрия то есть мысалы үшін қараңыз мен айтайын марғұлан ағада менде сондай болдым кейбір кезде байқаймын мен алдыға шықсам болды бірақ байқаймын да что бұл менің ана выскочкалық бір әрекет болайын деп тұр да шыққым келіп тұр өзім ше анаяққа айта аламын да сосын айтасың жаңағы артемда да болсын басқа да болсын оны сен не қыласың ғой қошеметтеп шығарасың бірақ ол қошемет деген сен анау кісіде не қылатын ба білмеймін ол бір энергетикалық тұрғыдан ол да саған сені поддержка береді да то есть мысалы үшін мәкеңде көремін маған ілтипатын менде ол ілтипат
үшін ба или сезім ба? И сенде и так ол... Одан еш ұтылмайды. Еш ұтылмайды да қолшы. Яна, негізе, ар сенің бірақ яна, анау күсіге жақсы болсын деген ниетің болтын болса, о, ответ кісан қатет. Оны күтпей қолшы. Просто стипірші бұл өмірді сонда қой. Ньютонның қай жағын? Үшінші заңы ма? Action reaction екінші заңы ма? Мен есімде жоқ. Ана мен байқадым да, мысалы енді ойлауым қойын, біз енді шығыс еліміз, Орта Азия, сондайлар маңызды жаңа іні болу деген нәрсе. Артемді де сондай қойыңыз мырза. Орыстармен не істедік мысалы да, сіздің аналар қарым-қатынас жаңа ментор ретінде сыйлағаныңызды көріп, ананың жүріп кеткенін байқайсың ғой. Яғни бұл әрекетің, шынымен шынайылығың, шынымен жақсы көруің любой жерде жүреді де. Ана не басты болды ма, есіңізде ма? Стамбулда келді, отырып жаңа не қатамыз, күтіп алдық, не қалдық? Шығып салатын кезде ғой, иә. Сөйтіп барды, ана ненің гостиницасының алдына келіп тұрсам, "Сен қуаныш, давай." Как бы, ну, не деші, жаңа аэропортқа кету керек қой. Айтам, "Сен Артем, жай ма? Жүр, отыр." Машина заказ беріп, бәрін шығарып салдық қой. "Ты что, қуаныш, гониш что ли?" "Эй, рас қой, деймін да, жүр." Ондай көрмеген ғой, кісі. Ол көрмеген, ол өзі өзі ақ кете салмақшы да такси менші мысалы. Проблема жоқ дегіш. Өзім, иә, вызвал такси дейді, айтам, "Артем, нема қой тастанан." Кім барды өзі? Мен де бардым ғой. "Иә, отырып алды, жаңмесін тыңда, о, жаңа несі жібіп, негізі бар ғой. Кайф, әңгіл ошылай айтылады ғой, дегіш. Ана адам сенің бір жесіңді көреді ғой. Ана не қылады, ашылады, махаббатымен айтпайтын секреттерін айтып, сол сөйтіп анау бір неңді неғандашы?" Негізі мен ойлаймын, осы жерде жаңағы ментордың құпияларын жаңағы қаражат емес, осы бір не құрмет ашатын сияқты да. Басқаша, иә, басқаша қиын, негізі басқаша. Жаңағы неге байланысты, ментор ол ақшаға мұқтаж емес қой. Егер де ондай болмаса, оған, ну, типа, ну, оң адаммен жұмыс істемей қойған жақсы. Жоқ, былай айтайыншы, ақшаға мұқтаж емесін білмеймін, ол әңгіменші, енді білу адамға артықша не қылмайды ғой, бірақ егер ақша тақырыбындағы ментор болса. Иә. Ал бірақ не болатын болса, андай, ақша шешпейді де, бірақ сенде анауың болмаса ақша шешпейді. Бірақ ойша ақшаны да сен красиво келтіру керек та, ол тасып ақшаны ақшаға беруге болмайды да. Жаңағыдай сыйлық, хадия қылып. Красиво оның енді ол сыйлық беру деген бір отдельный категория ғой. Жаңа айтайын, нені неге барған кезде не өзгереді? Әдетте қоғам ортаң өзгереді. Сен нормаң өзгереді, бәрі өзгеріп жатқан кезде. Білмеймін, ол норма деп ойлаймын, өйткені қараңызшы, былай анадай бір зерттеулер ғой, сенің ең жақын бес адамыңның, ең жақын деп бес адамыңның табысын, бес адамның аласын, соның табысын қосып, беске бөлетін болсаң, орташа табыс шығады, сол орташа табыс сен табысың дейді да. И әдетте ол табыс өзгерген сайын, орта өзгерген сайын, орта өзгереді, и ортаның өзгеруі бұл өмірде бір нормально нәрсе ғой, бір обязательно міндетті түрде жаман осы жерде мына тақырып шыққым келіп отыр да аға, ол сіздерде андай интуитивті деңгейде жүреді да, мен сыртынан бақылаушы ретінде қараймын ғой. Бізде проблема көп адам мысалы ментор деген кезде тренд болып кетті дегенде қазір бәрі менторға жүгінуге тырысады. Сөйтіп мынандай әңгіме айтады да, сен өзіңнен жоғарғы деңгейлермен аралассаң деңгейің өседі, өзіңнен төменгілермен араласпа деп 11 жыл бірге қосып сыныптастармен араласпа дейтін жындылар бар және кәдімгі ана ақпаратты дұрыс емес түсінгенде ше есек ақырған дәрет бұзылады деген сияқты. Шын бар ғой ондай нелер. Бүгін бұл кісі бар ғой, бұл кісінің подборкалар мощный екен бар ғой бүгін. Ана бағана құпия деген кітапта ана Тай Лопестің несі жазылады ғой, мысалы ортада баланстың ұсталуы үшін. Айтасыз ғой, қалай болды? Плюс минус тең де, мысалы сен плюс бағана ағаларың, менторларың болатын болса, сен бір тақырыпты үйренетін. Сен өміріңде тағы минуспен тең ұстап отыру керексің дейді да. Яғни сен өзің ментор болатын минустар, яғни сен ақыл айтатын жерлер. Сонан кейін басқа кезде мынандай ғой, үш ортаң болу керек қой сен. Сен үндемей отырып тыңдайтын, сен сөйлейтін, сонан сен қырылысатын үш ортаң да. Осы үш баланс ана біреуін біреу үшін тәрк етуге болмайды дейді да. А, 33% дейді ғой. Иә, 33% болса, ол 33 табиғи түрде қалады. Мысалы қарашы, Құлан мырза мына жерде мысалы сіздерді тыңдағанмен, бірақ Құлан мырза ортада мен білемін ғой, өз ортасында қалай сөйлейтіндігі мысалы. 8-ші өзінің қырылысатын ортасы бар да, мысалы Мәкеңде де тура солай да мысалы. Жоқ, ол сіздерде ана табиғи түрде болмаған кейін көп адамға түсініксіз болып қалады да. Жоқ, қараңызшы, ол вообще негізі андай да, қарап отырсаң, қарап отырсаң, ментор дейді ғой. Өткенде бір имам арқан ғой. Технология дейсіздер ау деп сол сияқты ментор дейді ғой. Қара, мынау әдемісі да, так мына жерде 33% значит 33% сен өзің тең ортаң, бұл ақпарат алмасу үшін, қырылысу үшін, қырылысу үшін, талас ақпарат алмау, в итоге ақпарат алмасу үшін. Төменгі деңгей бар, төменгі деңгей міндетті түрде ақшасы жағынан емес, ол әлеуметтік неден емес, тақырып бойынша. Иә, тақырып бойынша төменгі, ол жерге сен ақпарат беру үшін. Өйткені ақпарат беру өте маңызды нәрсе, алмасу үшін бөлек бөлісу. Иә, мына бөлісесің басқа әңгіме. И жоғары деңгей бар ақпарат тұтыну үшін. Теорияда мынау үстіңгі деңгейде бәрі қалайды. Бірақ ана то есть ана біреуге ағасың, біреуге доссың, біреуге інісің ғой. Бірақ ол осыған келген кезде бар ғой, енді қиналады ғой. Көп адамдардың балансы негізі бұл теорияда осыған қалайды, бірақ өмірде примерно мынау 0, мынау примерно 30 немесе 40, мынау 60% өшен прочкалар жиналады ғой. Жаңағы төмен өзіне білім жағынан төмен, тәжірибе жағынан даже 80% кетіп қалуы мүмкін. Отыншы қараңызшы, теңге минус қана болса дейді кітаптарда, плюс жоқ болса онда ана минус ерте ме кеш пе тең болады да. Иә,
проблемасы. Көтөрүлөт. Сондай адат бар, көтөрүлөт. Сондан да жаңагыдай міндет түрде үстүнгө нені ұстап отыру. То есть, мына үстүнгө сенен жоғары адамдарды ұстау ең қиын. То есть, мына екеуі негізі әдетте оңға келеді. Иә, ана плюс ұстасаңыз, тең мен минус автоматом реттеледі өзі. Өз келеді. Мен бір қызға айтайыншы, мына бір осы тақырыппен жаңадан танысып жүрген кезде 2015-16 жылдар ғой, баға нағыз болған. Так. Максим сал плюс аға. Мен тыңдаймын. Бұл кісі де біреуді аға деп тыңдайды ғой деген сұрақ болды. Ол кезде Артемді ешкімді білмейміз ғой, ойлайтын кім. Бір күн кейін Артем жаңағы неге риск алған неге келді, мынау екен ғой деп ше ойлайсың да. Сөйтсең ана бір кәдімгі менторлық бір ұрпақтар сабақтастығы сияқты ше. Менторлар сабақтастығы дегенде бірінен бірі туындап отырады да бүйтіп ана. Өткенде біреу айтады ғой жаңағы Артем не сонда не қазақ қалмады ма не бір орыс үшін деп. Мырзалар иә, әдемі тақырыпты аштық деп ойлаймын. Бүгінгі уақытта біраз кеп қапты. Жалпы қызық тақырып болған сияқты. Біраз ашылды. Айта алмай жүрген біраз нәрселерді айтып алған сияқтымыз десі бойынша. Ашылдық. Иә, бір қорытындылап жүрсеңіз. Не айтасыз ментор деп жүргендерге, ментор таппай жүргендерге? Негізі қазақта менің ойымша братан братишка дейтін ол нормальный философия. Бірақ енді оны ауылдық жерлерде, басқа жерлерде керек емес жағынан қолданып кеткен. Иә. Сондықтан іні болуға керек адамнан ешқандай ұялмай, өзіңіздің менторларыңыздың айтқанын пікір қоспай тыңдап айтып жүрсеңіз барлығы болады. Мен де сол жаңағы қорытынды ретінде, егер мысалы біз жеке дамуға тиісті бір ресурс инвестиция сала алатын болсақ, табандылық танытсақ, менторлық біз қашпайтын аялдамаға бәрібір ерте ма кеш пе келеміз да. Иә, одан неғылам. Жаңағы мейірімізден жақсы нәрсесі бар ғой, даму үшін жаңағы екі нәрсе керек дейді, біреуі орта, біреуі жаңағы несі бар. Бір ұстаз дейді да. Жаңағы негізі осы бір менторлық тақырыбы осы екеуін де жабады. Бір жағынан ол сенің керек ортаңды береді. Мысал үшін неге Украина барған кезде қалай, Федоровпен кездестік, анау юнитсті. Мысал үшін Марғанаға болмаса ол сен болмайды ғой әңгіме сенде. И саған ол шынымен де бір ұстаз болады. Ұстаз деген сөз міндетті түрде бір абсолюттік бүкіл тақырыпта деген әңгіме жоқ қой. Бір тақырып бойынша. Сондықтан да осы менторлықты мен ойлаймын, жаңағы ағалық деп айтсақ бола ма, мынадай айтайыншы, сен біреуге аға болғың келеді, өте жақсы сезім, бұл өте жаңағыдай интуитивті сезім, қамқорлық ол бір жақсы сезім, бұл бар сезім. Бірақ жақсы аға болу үшін сен жақсы іні болуың керексің да. То есть аға іні болмайсың, іні болғаннан кейін сен өзі ағалық автомат. Жақсы сен аға бола алмай жүрсең, жақсы іні бола алмағаннан соң ғой бүргеш. И ол міндетті түрде там, ал 40 жастан кейін іні болмайды деген әңгіме жоқ, ол міндет болады оны. Сондықтан да мен ойлаймын, осы негізі ненің ағаның абыройын арттыратын ағалар мысалы інілері ғой. Сен егер інісі жақсы болса, ағаның да абыройы шығады. Сондықтан да мен ойлаймын, біреуге іні бола алу, біреуден үйрене алу бұл өте маңызды нәрсе. И бұл жерде бірақ қана кедергі бар, адамның ішкі эгосы, адамның жаңағы шайтанның нәпсісіне жең алуы. Сондықтан да не болу, былай деп айтайыншы, жаңағы бір ауыр сөз шығар, бірақ ана бір тақуалық жолындағы бір нәрсе осы бір іні болады да. Негізі неде рухани өсу үшін міндетті түрде ұстаз керек қой. Ұстаздың жұмысы бір үйретуден бұрын осы бір тәрбиеден өту. Сондықтан да мен ойлаймын, өте жақсы тақырып, алла разы болсын, жақсы тақырып аштыңыз бүгін. Рахмет мырзалар. Ал енді құрметті көрермендер, көріңіздер, бүгін менторлықтың тақырыбы өте әдемі ашылды деп ойлаймын. Анау шәкір дайын болған ұстаз өзі келеді дейді. Сондықтан мүмкін кейде ментор болмай атса, мүмкін өзіңізді бір дамытып көру керек шығар. Жаңағы айтылған нәрселердің бәрін ескеріп, такт болсын, этикет болсын, өзіміз дамытсақ, ары қарай бәрі жақсы бола береді. Сондықтан достар, өткендегі айтқан 5 жеңімпазды осы бағдарламаның төмен жағында қазір осы не деген көресіздер. Барлықтарыңызға рахмет. Сыйлық бермейміз ба? Қана сыйлық бергім келіп тұр, не істесек болады? Бүгінгі не бойынша ма? Бір бергім келіп, махаббатым ашылып. Осы бір менторлық сыйлығыңызды беріп отырсыз. Жоқ, менторлық емес. Бір қандай сыйлық берсе болады? Ойланайық бәке. Ойлап келесі бағдарламада айтамыз. Қандай сессияны? Не, Zoom сессиясы деп көрсеңізші. Zoom сессия ма? Жарайды, қалай болады? Бір сілтеме қояйық, астына тіркелсін. Жоқ, комментарий жазсын. Давай былай істейсіңші. Аты. Жоқ, олар кісілер комментарий жазса, біз ол кісілер тағы табуымыз керек болады. Оларға сілтеме жіберу керек болып кетеді, сонда қиын болып кететін сияқты. Так, бұл қиын болып тұр. Сол жеңімпаздарға кім өзі жазамыз ғой, жөніше. Сол кісілер жаңағы Жәнібек мырзалары хабарласады. Таба аласыз ол кісілерді? Таба аласыз ба? Не, табылады. Дайрект жаза аласыз ба? Бар ма дайрект YouTube-та? Бұл кісіге жазады ғой. Жазады, иә? Қаншадан біріктейсіздер сессияға? Жоқ, білмеймін, қаласымыз. Қанша деп отырсыз? Ойыңызға қанша цифр келді бірінші? Жоқ, білмеймін, үш деген цифр келді, бірақ енді жақсы подарок жасағым келіп тұр. Давай так, жарты сағаттық, былай болсын, комментарияға аты, жасы, нишасы, қаласы, сұрағы. Иә.
Иә, аты, жасы, қаласы, нешасы сұрағы осы бес тақырып бойынша жазсын. Ең жақсы сұрақ осыған біз не берсек болады. Осындай екеуін осы жерден таңдаймыз. Екеуі. Үшіншіге бұл осы бүгін не түйгенін жазады. Жеті тоже осын жазады. Қара, не түйгені плюсы жаңа бесеуін жазып шығады. Аты, жасы, сұрағы, несі сұрағы, неше. Она бірін-бірімен анкетаға комментария тұрады жаңағыдай өзінің. Астында жаңа бес анкета тұрады. Осыдан тарап үшеуін таңдап аламыз. Сонда болып не түйгенін и соответственно сұрағы. Іріктеліп, соны іріктеп аламыз да, иә? Керемет. Мен жарты сағаттан үш адамға жақсы. Әрқайсысы жеке ма? Әрқайсысы жеке. Жеке-жеке деп отыр ғой. Өзіміз жазамыз, деші. Өзіміз жазамыз. Бүгін Маш мырза ашылды. Алла разы. Бықты-бықты болды, бәке. Бүгін жүрек жібіттіңіз негіз. Енді өзім сіздің арқаңызда. Алла разы болсын. Жақсы достар, келесі бағдарламада жолыққанша сау болыңыздар.